орманның ортасындағы сарайда тұратын, бірақ ол жерде әрқашан жалғыз тұратын сұлу қызды баяндайды. Сондықтан бір күні жалығып кеткенде, ол достар тауып, олармен ойнау үшін сарайдан шығып кетті. Бұл үшін ол басқа балаларға сыйлықтар береді. Бірақ онымен ешкім дос болған жоқ, және ол қашып кетті. Өйткені адамдар өлімнің қара көлеңкесі қамалды кезіп жүр деп осы қызбен бірге. Осыған байланысты адамдар оны құбыжық деп атады. Мұны естіген әлгі қыз бұл кісілерге қатты ашуланды. Сондықтан бір күні ашуын шығару үшін ол өзеннен балық аулап, оны өлтіре бастады. Бірақ бір күні оның ілгегіне ілінген бала өзеннен шығып кетті. Оның өмірін бұл қыз білмей құтқарды. Содан бері онымен бірге болған өлімнің қара көлеңкесі жоғалып кетті. Бірақ қазір бұл бала оның соңынан ере бастады. Ол қайда барса да, күндіз де, түнде де, тауға немесе орманға барса да, оны барлық жерде ертіп жүрді. Сонымен бір күні мына қыз одан: "Сен әрқашан менімен бірге боласың ба?" деп сұрады. Бала: "Иә, мен сенен ешқашан қашпаймын" деді. Бірақ содан кейін ол өлтірген көбелек гүл теріп жатқан қыздың қолына түсіп, сол қыздың айналасында да көптеген өлі көбелектер пайда бола бастады. Мұны көрген бала қорқып, сол жерден қашып кетеді де, ол кете салысымен өлімнің қара көлеңкесі пайда болып, сол қызға қайта оралып, оған: "Сенімен ешкім қалмайды, өйткені сен құбыжықсың" дейді. Мұны есте сақта. Қыз: "Жарайды, анашым." Бұл драманың басты кейіпкері Мун Янг дейді. Содан кейін біз драманың басты кейіпкері Гангтайды көреміз. Ол үлкен ағасының үйіне мектепке келеді, өйткені ол жерде қандай да бір мәселе туындады. Біз Гангтайдың үлкен ағасы Сангтайдың психикалық тұрғыдан біршама тұрақсыз екенін білеміз. Сондықтан мектеп директоры Сангтайды мектептен қуып шығарып, оны ерекше балаларға арналған мектепке ауыстыруды сұрайды. Бірақ Ганте үлкен ағасын қатты жақсы көретін. Сондықтан оны өзімен бірге алып кетіп, басқа қалаға көшуді ойластырады. Өйткені бірнеше күннен кейін көбелектер қалаға ұшып кету керек еді. Бұл Сангте қатты қорқады. Себебі балалық шақтағы жарақат көбелектерге байланысты. Бұл туралы кейінірек білетін боламыз. Бұл екі ағайындының отбасында басқа ешкім болмағанын білдіреді. Демек, Гантай үлкен ағасына қамқорлық жасайды. Қазір біз балалар кітаптарының авторы болған Мун Йеннің басты әйел рөлін көріп отырмыз. Ол мейрамханаға кешкі асқа келгенде, оны Мун Йеннің ертегілерін жақсы көретін баланың анасы көрді. Сондықтан ол ұсыныс алуға келді. Оны көрген бала: "Сен ханшайымға ұқсайсың" деді. Мун Йен: "Неге мені ханшайымын деп ойлайсың?" деп сұрайды. Бала: "Себебі сен өте әдемісің" деп жауап береді. Сондықтан анам да мені ханшайым деп атайды. Мұны естіген Мун Ян қызды суретке түсуге шақырып, құлағына сыбырлайды: "Сен менің жанкүйерім бола алмайсың, өйткені менің отбасымда тек бақсылар ғана әдемі. Бұл ертегілер, анаңа айт, мен әдемі бақсы болғым келеді." Мун Йен мұны қорқынышты үнмен айтқаны сонша, мұны естіген бала жылай бастайды да сол жерден қашып кетеді. Дәл осы сәтте Мун Янның менеджері Ли пайда болады. Ол Мун Янның кітап шығаратын компаниясының бас директоры болып табылатын Мун Янгты іздейді. Бірақ оның компаниясы тек Мун Янның кітаптарының арқасында жұмыс істейді. Сондықтан оның өзі Мун Янның менеджері, және ол Мун Янға бүгін кешке кітап оқу үшін ауруханаға бару керек дейді. Міне, біз Мун Янның өткір заттарға біртүрлі құмарлығы бар екенін, және ол осы мейрамханада пышақты жақсы көретінін білеміз. Сондықтан ол оны өзімен бірге алып кетеді. Содан кейін біз Гантайды көреміз. Ол аурухананың психиатриялық және травматологиялық орталығында жұмыс істейді. Онда ол пациенттерді қаншалықты қатыгез болса да өте оңай бақылайды. Осы уақытта Ли Мун Йенді ауруханаға апарып жатқанда, оған психиатриялық клиникада жұмыс істейтін Нам Чу Ри есімді медбике қоңырау шалды. Ал Мун Янның әкесі оның жағдайы нашарлап бара жатқан емханаға жатқызылды. Сондықтан операцияға рұқсат алу үшін құжаттарға Мун Янның қолы қажет болды. Бірақ Мун Йен мен үшін әкем қайтыс болды дейді. Джу Ри оған бұл туралы бірнеше рет айтқан. Мун Йен: "Егер сен осылай уайымдап жүрсең, осында келіп, менен белгі ал" дейді. Мун Янның әкесі осы ауруханадағы ең қарт науқас болған. Бірақ Мун Янг онымен кездесуге ешқашан келмеген. Сондықтан жюри оған сіздің қызыңыз келісім парағына қол қоюға келмеуі мүмкін екенін айту үшін келді. Қызы туралы естіген Ко мырза үрейлене бастайды және қорқып: "Жоқ, бәрі өлтіріледі" дейді. Егер ол келсе, бәрі өлтіріледі. Жюри оның сөзін естігенде біраз қобалжыды. Мұнда біз Сангтайдың да Мүнеңтің үлкен жанкүйері болғанын білеміз. Ол күндерін оның кітаптарына сурет салумен өткізді. Гантай оны шығарып салуға шақырады. Әңгімелесу барысында ол Сангтайға Мүненнің бүгін біздің ауруханаға балалар бөліміндегі балаларға әңгімелер айту үшін келетінін айтады. Мұны естіген Сангтай ауруханаға баруға дайындала бастайды. Өйткені ол бір күні Мун Йенмен кездесіп, оның қолтаңбасын алғысы келді. Гантай оған сенің келе алмайтыныңды түсіндіреді. Өйткені бұл бағдарлама тек балалар бөліміндегі балаларға арналған. Бірақ ол сен үшін Мун Йеннің қолтаңбасын аламын деп уәде береді. Сангтай бұған келіседі. Осы уақытта кітап оқу іс-шарасы басталды. Бірақ Мун Йен әлі аудиторияға шықпады. Сондықтан менеджер Ли алаңдай бастады. Мун Йен Ганте көретін серуендеу орнында темекі шегетін. Сондықтан ол оған: "Темекі шекпе" дейді. Өйткені бұл жерде темекі шегуге болмайды. Гүл теріп әлек болған Мун Йен орнынан тұрып, Гантеге біраз қарап тұрады. Сосын ол одан: "Тағдырға сенесің бе?" деп сұрайды. Ганте: "Сен не дедің?" дейді. "Мүнан, сен менің айтқанымды естіген шығарсың" дейді. Сосын темекісін кофе шыны аяқына лақтырып, ол: "Саған біреу керек болса,
ол сенің алдыңда пайда болса, бұл тағдыр деп аталады, дейді. Осыны айтқаннан кейін ол өз-өзіне кетеді. Содан кейін Мун Янның кітап оқу іс-шарасы басталады. Бірақ содан кейін оның палатасынан ақыл есі дұрыс емес адам шығып, осында келгенге дейін өлтірмек болған қызын ауруханадан іздей бастайды. Демек, ол осында байланып қалды. Бірақ қазір ол өз палатасынан қашып, қызын қайтадан іздеп жатыр. Оны өлтіру үшін, өйткені оның қызы да осында келген. Оның қызы да аудиторияда Мун Янның әңгімесін тыңдады. Барлық қызметкерлер бұл адамды іздей бастады. Қауіпсіздік камералары бұл адамның аудиторияға кіріп бара жатқанын көрсетеді. Сонымен, бірнеше қауіпсіздік қызметкерлері аудиторияға кіріп, кітап оқу іс-шарасын жарты жолда тоқтатып, барлық ата-аналарға балаларыңызды бөлімге апарыңыз, дейді. Мун Ян мұны көргенде қатты ашуланады. Дәл осы сәтте әлгі адам қызын көріп, оны қолына алып, көрші бөлмеге апарады. Бірақ Мун Ян оның кетіп бара жатқанын көрді. Сондықтан ол да сол бөлмеге кіріп кетті. Бұл адам қызына ештеңе істей алмай тұрып, Мун Ян сөмкесімен оның басынан ұрып, сөмкесінен пышақ түсіп кеткен. Әлгі адам оны алып кетуге келді. Бірақ Мун Ян оны алысқа лақтырып жіберді. Әлгі адам Мун Янды жерге итеріп жіберіп, оның мойнынан ұстап, өлтіре бастады. Бұл Мун Янның жарақатына себеп болды. Себебі, бала кезінде әкесі Мун Янды дәл осылай тұншықтырып, өлтірмек болған. Мұны көрген бойжеткен қорқып, үйден жүгіріп шығып, Гантиге тап болады. Ганти келіп, Мүненді ер адамнан құтқарып, оны тыныштандырып, қолын байлай бастайды. Бірақ Мүнен қатты ашуланады. Сондықтан ол пышақты алып, адамға шабуыл жасамақшы болады. Бірақ Ганти оны қолымен ұрып тоқтатады. Бұл Гантидің қан кетуіне себеп болады. Маған қолыңды берші. Мун Ян бұл бизнестен аулақ бол дейді. Бұл сізге жақсылық әкеледі. Гантай шыдамды адам екенін айтады. Мун Ян жоқ. Ол жабайы аң дейді. Мұны естіген әлгі адам Мун Янға психо деп ат қойып, сыртқа жүгіріп шықты. Оны күзетшілер ұстап алып кетті. Гантай Мун Янның қолынан пышақты суырып алып, орамалмен жаба бастайды. Мун Ян, ауырып тұрсың ба? Әлде мына пышақтың кесірінен бе? дейді. Гантай оны тыңдамады. Мун Ян, мен оны жеңіл кесіп алғым келді. Бірақ сен тым қатты әрекет етіп, өзіңе зиян келтірдің, дейді. Осылай деп, ол орамалын суырып алып, пышақты лақтырып, жараланған қолына байлап, оған, мен мұны ешқашан ешкім үшін жасаған емеспін, дейді. Содан кейін ол оған, бұл дүниедегі кейбір адамдар өлуге лайық, ал кейбір ақылсыз жақсы адамдар мұндай адамдарды өлтіреді. Қарапайым адамдар үшін, сондықтан қарапайым адамдар бейбіт өмір сүре алады. Айтыңызшы, мен қандай адаммын? Гантай сенің жынды екеніңді айтады. Мұны естіген Мун Ян жымиды. Осыдан кейін Гантай қолын емдеуге барады. Бірақ Мун Янды көргеннен бері ол тек ол туралы ойлады. Бұл арада менеджер Ли одан бетер уайымдады. Себебі Мун Ян аурухана қызметкеріне пышақпен шабуыл жасады. Бұл туралы әңгіме бүкіл ауруханаға тарады. Демек, егер Ганти бұл туралы полицияға хабарласа, компанияның беделіне, сондай-ақ Мун Янның беделіне нұқсан келеді деп қорықты. Мун Ян бұл мәселені оларға ақша беру арқылы шешу керек дейді. Сен де бұрын дәл осылай істеген жоқсың ба? Бірақ міне, Ганти ауруханадан шығарылды. Өйткені бұл ессіз адамға Ганти командасы жауапты болды. Және балалардың ата-аналары бұл туралы шағымданды. Демек, бұл үшін Ганти жауапты болып саналады және жұмыстан шығарылады. Осы уақытта Лидің менеджері Гантиге ақша беріп, оның іс қозғауына жол бермеу үшін оған қатысты ақпаратты зерттей бастайды. Осы уақытта Намчу Ри Мун Янның мекен жайына қоңырау шалып, оның операцияға келісім бланкісіне қол қоюын сұрады. Оның мекен жайын менеджер Лидің өзі берген. Намчу Ри палатаға кіреді. Бірақ Мун Янды көргенде біраз шошып кеткен сияқты. Екеуінің де бала кезінен дос болғанын білеміз. Бірақ қандайда бір себептермен олардың достығы үзілді. Мун Ян сені соңғы рет көргеніме 20 жыл болды дейді. Сен қатты өзгердің. Намчу Ри бірден іске кірісіп, оған қол қоюын сұрайды. Мун Ян, сен шынымен сондай жақсысың ба? дейді. Әлде кәсіби мамансың ба? Менен белгі алу үшін өз қалаңнан осыншама ұзақ жол жүрдің бе? Чжу Ри оған әкесі туралы тағы да айта бастайды. Мүнан, мен саған оның өліп қалғанын айттым ғой, дейді. Чжу Ри сенің анаң тірі болса керек дейді. Мүнан оның бірнеше жыл бұрын қайтыс болғанын айтады. Мен тіпті оның өлімін тіркедім. Содан кейін ол осы қағаздарды оқып отырып, оған әкемнің жаны өлгенін, тек оның денесі зомби сияқты тірі екенін, ал анамның физикалық тұрғыдан өлгенін айтады. Ол өлді, бірақ оның жаны әлі тірі. Айтыңызшы, шынымен кім өлді? Джури әкесінің жағдайын айту үшін оған тағы да барады. Мун Ян сенің ол үшін қатты уайымдайтыныңды, адамдар сені оның қызымын деп ойлайтынын айтады. Неге біз мұны жасамаймыз? Сен менің әкемнің қызы, ал мен сенің анаңның қызы боласың. Егер сіз бұған келіссеңіз, мен бұл құжаттарға сол кезде ғана қол қоямын. Джури қатты қобалжыды, бірақ Мун Ян мен жай ғана қалжыңдадым дейді. Содан кейін қағаздарға қол қойып, ол, неге мен сенің үйіңе бұрынғыдай келмеймін, дейді. Мен де сенің анаңмен танысамын. Қаншама жылдар өтті. Бірақ мұны естіген Джури қатты қобалжи бастайды. Ол үйге келгенде де қатты қорқатын сияқты. Осы кезде Ганти өзінің досы Чжесуға бәрін айтып береді. Мун Ян туралы естігенде, ол жынды ма деп сұрайды. Сен жарақат алдың. Сен де жұмыстан шығарылдың. Неге полицияға арыз жазбадың? Ганти бұл мәселені одан сайын ушықтырар еді. Мен келісім шарт бойынша барлық ақшаны толық ала алмас едім дейді. Қалай болғанда да, бұл көбелектер маусымы. Сондықтан басқа қалаға кетуге тура келді. Сондықтан бұл бір жағынан жақсы болды. Енді ол Сангтайдың есіміне байланысты Мун Янның қолтаңбасын алу керек екенін есіне алды. Әйтпесе, Сангтай қатты ашуланар еді. Чжесу интернеттен Мун Янның тақтайшасын көшіріп алды.
оны екеуі де барып Санг Тайға берді. Бірақ Санг Тай жалған белгіні бірден таныды. Сондықтан ол қатты ашуланып, ренжіді. Менеджер Ли Гантенің телефон нөмірін таныды. Сондықтан ол оған хабарлама жіберді. Мен кешірім сұраймын және өтемақы мәселесін талқылау үшін ертең менің кеңсемде кездесуіңізді сұраймын. Бұл хабарламаны көрген Ганте жарайды. Өйткені ол ағасы үшін Мун Йеннің қолтаңбасын алғысы келді, деп жауап береді. Бұл арада Мун Йен Гантайдың жүзін ғана есіне түсіре алды. Өйткені ол Гантайды, әсіресе Гантайдың көзін қатты ұнататын. Бұл арада Гантай да Мун Йен туралы ойлады. Түнде Санг Тай көбелектер туралы жаман түс көрді. Онда ол көптеген адамдардан, көбелектерден қашып құтылды. Осыған байланысты ол оянып, қатты қорқып, шатырға қамалып, қобалжып, мына көбелектер мені өлтіру үшін ұшып келе жатыр ма деп айқайлай бастайды. Олар мені өлтірмекші. Сондықтан Ганте оны тыныштандыруға тырысады. Бірақ ол Санг Тайдың қорқынышын сейілте алмайтынын біледі. Сондықтан ол қатты қайғырады. Келесі күні Ганте Лидің компаниясына келеді. Бірақ ол әлі келген жоқ. Сондықтан оны күтуін сұрайды. Сондықтан ол күту бөлмесіне барады. Ол жерден Мун Йеннің кітабын тауып алады. Және ол оларды қарай бастайды. Бірақ кенеттен Мун Янг та компанияда болып қалады. Және оның келгенін естігенде бәрі тәртіп орнатып, барлық өткір заттарды әдейі жасыра бастайды. Ол көмекшісінен менеджер Ли туралы сұрайын деп жатқанда, оның көзі Гантеге түсіп кетті. Ол оған қарап тұра береді. Сондықтан ол оның қасына барып, ал сен ше деп сұрады. Сен бұл киімде керемет көрінесің, бірақ сонымен бірге сен басқалар сияқты болып шықтың. Менеджер Ли саған қанша ақша ұсынды? Ганте сыпайы сөйлей алмасаң, анық сөйле дейді. Мун Йен мен сені пышақтап тастадым дейді. Менеджер Ли саған бұл мәселеде аузыңды жабу үшін қанша ақша ұсынды? Ганте сенің қолыңнан келген сияқты дейді. Бұл көп адамға қатысты, бірақ маған ақша керек емес. Мун Йен сұрайды. Онда сен неге келдің? Гантай сенімен қайта кездескім келгендіктен кездескім келді дейді. Сенің көздерің маған біреуді еске түсіреді. Мун Йен сұрайды. Менің көздерім саған кімді еске түсіреді? Гантай оның жүрексіз қыз екенін айтады. Осыдан кейін бізге кішкене естелік көрсетіледі. Одан біз не екенін білеміз. Ертегінің басында көрсетілген ертегі екеуінің балалық шағындағы оқиғасы еді. Мун Йен Гантайды суға батып кетуден құтқарды. Олардың әңгімелері бір-бірімен қалай байланысты екенін кейінірек білетін боламыз. Мун Йен сұрайды. Сен ол қыздан қорықтың ба? Гантай жоқ. Ол маған ұнады дейді. Мұны естіген Мун Йен да шошып кетті. Бірақ Мун Йен, сен менің артымнан ұрғың келе ме дейді. Маған осы қызбен болған тамаша естеліктерін айтып бергенде, Гангте, бұл естеліктерді әдемі деп кім айтты? Флешбекте біз Гангтенің бала кезінде Мун Йеннің соңынан ергенін көреміз. Өйткені ол оны жақсы көретін. Бұл туралы ол бір кездері Мун Йенға айтқан. Бірақ содан кейін Мун Йен оның көзінше көбелекті өлтіреді. Ол шын мәнінде көптеген көбелектерді өлтіріп, одан саған әлі де ай ұнай ма деп сұрады. Мұны көрген Ганте қорқып қашып кетті. Қазіргі уақытта Ганте бұл естеліктердің мүлдем жағымды болмағанын айтады. Мун Йен жүректе тек жаман естеліктер қалады дейді. Ганте маған ақша керек емес дейді. Сондықтан Ли мырзаға маған қоңырау шалмауын айт. Ол кетпекші болған кезде Лидің менеджері келіп, оған бір қорап ақша беріп жатқан. Сонымен Гантай бас тартады. Және Мун Йеннің көмекшісі Мун Йен ханымның қолтаңбасын алғыңыз келмеді ме дегенде ол кетіп қалады. Мұны естіген Мун Йен, ой, сен де менің жанкүйерімсің дейді. Көмекші оған мырза дейді. Гантай сенен қолтаңба ала аласың ба деп сұрады. Мун Йен, ой, демек саған ақша емес, менің қолтаңбам керек дейді. Ол өзінің соңғы кітаптарының бірін алып, оған өз атымен қол қоюын өтінеді. Гантай оған, менің ағам, сенің жанкүйерің, және оған бұл қолтаңба керек болды дейді. Міне Мун Йен кітапқа қол қойып, оны беріп, тағы кездескенше дейді. Бұған Гантай, менің ойымша, олай емес деп жауап беріп кетіп қалады. Мун Йен балконнан Гантайды бақылап тұрды. Өйткені ол Гантайды шынымен жақсы көретін. Енді ол Гантайды қалай болса да қолына алғысы келеді. Ол тіпті оны қолына алып жатқанын елестетеді. Содан кейін ол көмекшісіне қоңырау шалып, жасырын түрде Гантай туралы барлық ақпаратты білуін сұрайды. Осы уақытта Гантай автобуста кітапты ашып жатыр. Бірақ онда Мун Йен қолтаңба қалдырмай, Санг Тайды өзінің жаңа кітабының тұсаукесерімен қолтаңба беру іс шарасына шақырды. Онда ол суретке түсіп қана қоймай, қолтаңбасын да ала алады. Мун Йен мұны тек Гантаймен қайта кездесу үшін жасады. Бірақ Гантай онымен қайта кездескісі келмеді. Сондықтан ол өзінің досы Чесуға ертең Сонг Тайды осы іс шараға ертіп баруын, ал өзі толық емес жұмыс күнімен жұмыс істеуге кетуін айтты. Сонг Тай қатты толқып кетті. Сондықтан ол ертең киетін киімдерін дайындай бастайды. Осы кезде Чжури Чесудың мейрамханасына келеді. Бұл адамдар да дос болды және ұзақ үзілістен кейін кездесті. Сондықтан олар отырып көп сөйлесті. Осы уақытта Гантай қолының жарақатына байланысты көптеген қиындықтарға тап болды. Бірақ ол әлі де толық емес жұмыс күнін аяқтады. Дәл осы уақытта мұнда біреу Гантаймен кездесуге келді. Ол Нам Чжу Ри болды. Өйткені олар колледжден бері дос болған. Чжу Ри содан бері оны жақсы көреді. Бірақ Гантай оны тек жақсы дос деп санайды. Чесу оған Гантайдың көп ұзамай кететінін, сонымен қатар жұмысынан айырылғанын айтты. Чжу Ри одан, қазір қай ауруханада жұмыс істеймін деп ойладың деп сұрайды. Гантай, мен бұл туралы әлі ойлаған жоқпын, бірақ жақын арада мұндай аурухананы табамын дейді. Сонымен Чжу Ри менің жұмыс істейтін қаламда күтуші бос жұмыс орны бар екенін айтады. Аурухана ок психиатриялық ауруханасы деп аталады. Қаласаңыз, сол жерге өтініш бере аласыз. Және сіз сертификатталған медбике көмекшісі болғандықтан сізге қосымша ақы да төленеді. Бізде де айына 10 күн демалыс бар. Демек, сіз ол жерде толық емес, жұмыс күнімен де жұмыс істей аласыз. Сіз бұрын Сонгта тұратыныңызды да айттыңыз. Сонгжин қаласында бала кезіңізде Ганте Сонгжин қаласының атын естігенде
үнсіз қалды. Сонымен, еске түсіру бізге Гантенің анасы Сонгжин қаласында өлтірілгенін және Сонгтайдың мұның болып жатқанын көргенін көрсетеді. Бірақ, ол бала кезінен психикалық тұрақсыз болғандықтан, ол полицияға анамды көбелек өлтіргенін айтты және егер мен біреуге айтсам, ол мені тауып өлтіреді деп қорқытты. Ик бала, сондықтан ол содан бері көбелектерден қорқады. Олардың отбасында басқа ешкім болмағандықтан, полиция Гантайды балабақшаға, ал Сонгтайды ерекше балаларға арналған мектепке жібермекші болды. Бұл туралы Гангтай кездейсоқ естіген. Сондықтан ол ағасын алып, осы қаладан кетіп қалды. Өйткені анасы Гангтайға әрқашан ағасымен бірге боламын және оған қамқор боламын деп уәде берді. Қазіргі уақытқа оралсақ, Ганте Джо Риді аялдамаға түсіру үшін келеді. Онда Джо Ри оған бір бөлме дейді. Менің үйім бос. Анам екеуміз бірінші қабатта тұрмыз. Сондықтан Сонгжин қаласына келуді шешсеңіз, менің үйімде тұра аласыз. Бірақ Ганте бұл жерге қайта оралғысы келмеді. Сондықтан ол сізге алғысын білдіріп, бас тартты. Джури бұл туралы біраз мұңаяды. Сондықтан Ганте түнде ояу болып, психиатриялық ауруханалар туралы ақпарат іздей бастайды. Сонымен қатар директоры О мырза Кореядағы бір ата-аналар комитеті болып табылатын ок психиатриялық ауруханасы туралы біледі. Мен жарақат алған көптеген науқастарды емдеген дін маманымын. Демек, Ганте ағасы туралы ойлайды. Өйткені ол әлі де анасының өлімінен алған жарақатын бастан кешіруде. Келесі күні Санте дайындалып жатыр. Ганте таңертеңнен бастап Чесуға жетуге тырысты. Бірақ Чесу мас болғаннан кейін ұйықтап қалды. Сондықтан Ганте ағасын Мун Йеннің іс-шарасына өзі апаруы керек. Санте өте бақытты көрінеді. Ганте оны көргеніне қуанышты. Бірақ қолтаңба сессиясына өте ұзақ кезек бар. Осы кезде Мун Йеннің да көзі Гантайды іздеді. Дәл осы сәтте ол Гантайды көрді. Бұл оны қатты қуантты. Бірақ Гантай оның алдынан өткісі келмеді. Сондықтан ол ағасына кезекке тұруды бұйырды. Ал өзі одан сәл алыстап кетті. Осы кезде Чесу есін жиған кезде ол Гантеді қайта шақырады. Ганте онымен сөйлесу үшін қысқа уақытқа далаға шығады. Дәл осы сәтте Сонгтай оның алдында динозавр костюмін киген баланы көреді. Ол оны нағыз динозавр ретінде елестете бастайды және оған қарай бет алады. Өйткені ол динозаврларды шынымен жақсы көреді. Оның ойлауы да бала сияқты болды. Сондықтан ол динозаврмен ойнау үшін алға жылжи бастады. Ол жерге барғаннан кейін ол динозавр туралы айта бастады. Бұл баланың ата-анасына өте оғаш болып көрінді. Сонгтай миы, қолдары, аяқтары және осы динозаврға қатысты барлық нәрселер туралы айта бастады және оның басы мен құйрығына қол тигізе бастады. Осыған байланысты баланың әкесі оны итеріп жіберді. Ол құлап түсті. Сонтай орнынан тұрып, қасында болған ойыншық динозавр туралы айта бастайды да, сол баланың қасына қайта келеді. Баланың әкесі оның шашынан ұстап, тартып алады. Бұл Сонтайдың айқайлап, басынан ұруына себеп болады. Өйткені оның шашына қол тигізу оның жарақаттарының бірін тудырады. Дыбысты естіген Гантай ішке жүгіріп кіріп, Сантайды күртешесімен жауып тастайды. Баланың әкесі Сантай туралы жаман сөздер айта берді. Осы кезде Мун Йен де оларға қарап, мен оларға көмектесуім керек пе, жоқ па деп ойлай бастады. Гантай бұл адаммен сөйлесу үшін орнынан тұрғалы тұрған кезде Мун Йен кіріп келіп, бұл адамнан кешірім сұрады. Әлгі адам, мен олардан неге кешірім сұрауым керек? Мун Йен, менен кешірім сұра, өйткені менің іс-шарам сенің кесіріңнен бұзылды, дейді. Ол кісі Сантайды кінәлап, оған қарғыс айта бастады. Мұны естіген Мун Йенді оның шашынан ұстап, оны тарта бастады да, егер сен шашыңды осылай тартсаң, кім айқайламайды, деді. Әйелі оны құтқарып, мына жынды біздің баламызды қорлап жатыр деп айтты. Мун Янг, сіз психиатрсыз ба? Біреуді жынды деп атай аласыз ба? Дейді. Мун Янг оны да жынды әйел деп атайды. Мұны естігенде бәрі шошып кетеді. Барлығы Мун Янг туралы өсек айта бастайды. Бұл видеоны көптеген адамдар да түсіріп алған. Бірақ Мун Янгның көзі тек Гантайда болды. Осыдан кейін Сонгтай бөлмеге қамалып қалды. Гантай сыртта отырып, оны күтіп отырды. Мун енді онымен бірге отырып, бар, ағаңды көр, деді. Гантай тынышталғанша сыртқа шықпайтынын, бұл бір сағатқа, тіпті бір күнге созылуы мүмкін екенін айтады. Мұны естіген Мун Йен, олай болса, мен мұнда бір күн отыруым керек пе, дейді. Осылай деп, ол Сонгтайдың бөлмесіне қарай беттеді. Бірақ Ганте оның қолынан ұстап, оны тоқтатып, бар да іс-шараңды басқар, дейді. Сондықтан Мун Йен оған жақындап, оған қарап, аздап мазақ ете бастайды. Дәл осы сәтте мұнда сыншы келіп, Мун Янға, сіз бұл мәселені қайтадан жасадыңыз, бірақ Ли мырзаға бұл мәселені шешу өте қиын болады, дейді. Бұл жігіт бұрын кітап шолуларын жазған атақты журналист болған. Сондықтан Ли мырза оны басу үшін оған көп ақша берді. Бұл маңызды. Мун Йен оған, сенің ақшаң бар ғой, солай емес пе, дейді. Сондықтан сәтсіздікке ұшыра. Бірақ журналист Гантеге қарап, бұл сенің жігітің бе, деп сұрайды. Содан кейін бұл журналист анасы туралы жаман сөздер айта бастайды. Мұнан ашуланып, оны жұдырықпен ұрғалы жатыр. Бірақ Ганте оны тоқтатып, ақырын ғана, бұл жерден кет, дейді. Журналист оған абай бол, дейді. Оның анасы да әйгілі жазушы болған, бірақ бір күні ол кенеттен жоғалып кетті. Оның әкесі әйгілі сәулетші болған, бірақ ол да кенеттен есінен танып, ауруханада 20-шы жыл жатты. Сондықтан абай бол. Мун Йен қатты ашуланды. Сондықтан ол оны қуып жетуге тырысады. Бірақ Гантай оны тоқтатып, барма, дейді. Сондықтан Мун Йен, сен мені ұнатасың ба, деп сұрайды. Сен маған әрқашан қамқор боласың ба, немесе сен мені жеңе аласың ба? Гантай ештеңе айтпайды.
сондықтан Мун Йен қолын босатып кетіп қалады. Гантайдың Мун Йеннің не істей алатыны туралы ойы бар, сондықтан ол да оның артынан жүгірді. Бірақ ол жете алмай жатып, Мун Йен әлгі журналисті баспалдақтан итеріп жіберді. Жедел жәрдем келіп, әлгі журналист ауруханаға жеткізілді. Мұны көрген Мун Йен одан бетер ашуланды, сондықтан Гантай оның артынан келіп, тынышталу үшін терең тыныс алуын айтты. Сосын оның көзін жұмып, қолын иығына қойып, өзіңді ұстай алмасаң, қолыңды осылай қырып, иығыңнан сипа, дейді. Бұл сізге тыныштандыруға көмектеседі. Мун оның қалай аталатынын сұрайды. Ганте оған жарақат алған науқастарды тыныштандыруға көмектесетін көбелекті құшақтау әдісі деп аталатынын айтады. Мұнда біз Санг Тайдың да дәл осындай әдісті қолданғанын көреміз. Мун Йен Гантайдың қолынан ұстап, сен менің арқамда тұрсаң, бұл қызық емес, дейді. Осылай деп, ол оның мойнынан ұстап, өзіне қарай тартып, жарақатпен күресу үшін оны осылай алдына қою керек, дейді. Осыған байланысты Ганте мүлдем үнсіз қалды. Содан кейін Ганте ағасын көруге келе бастады, ал Мун Йен оны тоқтату үшін айқайлай бастады. Содан кейін ол оны тоқтатып, мені ашуландырма, деді. Әйтпесе, менің ашуым басылса, одан жақсы ештеңе шықпайды. Ганте, сондықтан мен саған көбелекті құшақтау әдісін үйреттім, дейді. Мун Йен бұл мүлдем бос сөз, дейді. Мен сенің менің түйреушім болғаныңды қалаймын, яғни ашуымды басқаныңды қалаймын. Гантай, неге мен сенің түйреушің болуым керек, дейді. Мун Йен айтады, өйткені сен қамқоршысың және сенің міндетің де әлеуетті науқастарға қамқорлық жасау емес пе? Бірақ Гантай басқа біреуді тауып ал, дейді. Мун Йен, мен саған қалағаныңша ақша беремін, дейді. Бірақ маған тек сен ғана керексің. Ганте айтады, сен жақсарып келе жатқан адамдарға не айтатынымызды білесің бе? Біз енді ешқашан кездеспейміз деп үміттенемін. Сондықтан бұдан былай ешқашан кездеспейтінімізді өтінемін. Бірақ Мун Йен оны тоқтатып, мен сенің науқасыңмын, дейді. Сондықтан сен менімен олай сөйлесе алмайсың. Гантай, сенікі дұрыс, дейді. Сен олардан мүлде басқашасың. Сондықтан ең жақсысы сенен аулақ болу. Осылай деп лифтке отырады. Мун Йен оған, сен менен қашпайсың. Қорқақ болғандықтан қорқып, менен қашасың, дейді. Мұны естіген Гантай Мүненге оны ұнататынын айтқан балалық шағы есіне түседі. Содан кейін Мүнен көптеген көбелектерді өлтірді. Ал мұны көрген Гантай қорқып қашып кетті. Бұл арада Ли менеджері бұл жағдайды шешкен кезде мазасызданады. Мун Йен ақша беріп, барлығының аузын жауып таста, дейді. Бұл арада Санг Тай әлі де өте тыныш отырды. Өйткені ол Мун Йеннің қолтаңбасын алмаған. Гантай оған өзінің сүйікті динозавр энциклопедиясын сыйлайды. Бұл оны қатты қуантады. Сондықтан Санг Тай енді мен қашпаймын деп шешті. Ол әрқашан тек ағасы үшін және көбелектер үшін жүгіремін деп ойлайтын. Бірақ шын мәнінде ол қазір бетпе-бет келуге шешім қабылдаған қиындықтарынан қашып жүрген. Сондықтан ол Санг Тайдан, бала кезімізде біз тұрған Сан-Син қаласында тұрсаң ғой, деп сұрайды. Санг Тай бірден келіседі. Мұны естіген Гантай, мүмкін мен қорқақ болған шығармын, дейді. Санг Тай, сен інісің, сондықтан қорқасың, бірақ маған сен, өйткені мен сенің үлкен ағаңмын, дейді. Гантай мұны естігенде қатты қуанды, өйткені Санг Тай мұны бірінші рет айтып отыр. Ол Джуриге телефон соғып, Сонжин қаласына баратынымызды айтты. Джуру мұны естігенде қатты қуанды. Келесі күні Мун Йеннің көмекшісі Ганте Мун Йен туралы барлық ақпаратты жібереді. Ол Гантенің Сонжинде бұрын өмір сүргенін біледі. Бала кезіндегі қала. Осыны оқып, Гантенің бұрынғы сөздерін еске түсіре отырып, Мун Йен бала кезінде оның артынан ерген баланың Ганте екенін есіне алады. Сондықтан Ганте, сенің көздерің маған біреуді еске түсіреді, деді. Мұны білген Мун Йен Сонжин қаласына кетіп бара жатыр. Өйткені ол Гантенің Сонжин қаласына кеткенін білді. Бірақ бұл жерде компанияда мәселе туындады. Өйткені Мун Йеннің қолын көтеріп, жанкүйерге қарғыс айтқан видеосы желіге тарап кетті. Сонымен қатар, Мун Ян мен компанияның беделіне үлкен нұқсан келтірген Мун Янның ескі жанжалдары да пайда болды. Сонымен қатар, Мун Янгтың жаңа кітабы оның қорқынышты суреттері үшін де сынға ұшырады. Осыған байланысты менеджер Ли қатты уайымдады, және ол әлі күнге дейін Мун Янның ізін таба алмады. Сондықтан оның көңіл күйі нашарлай түсті. Сондықтан ассистент менеджер Лиге, мен Гантай Мун Йенге Сонжин қаласының атын оқығаннан кейін менеджер Ли Мун Янның қайда бара жатқанын түсінетін ақпаратты бердім, дейді. Осы уақытта Гантай ок психиатриялық ауруханасына жатқызылды. Онда ол Мун Йеннің әкесін Джуримен серуендеуге апарады. Дәл осы сәтте жаңбыр жауып, ол барлығын ішке кіргізеді. Осы кезде Мун Янг осында келіп, ауруханаға келеді. Санг Тай телефонмен сөйлесіп тұрғанда, Мун Янның ғимараттан шығып бара жатқанын көріп, оны көріп шошып кетті. Мун Янг оның қасына келеді. Ол одан, сен мұнда неге келдің, деп сұрайды. Мун Янг, себебі мен сені сағындым, деп жауап береді. Гангте оны сөйлесу үшін сыртқа шығарады. Сонда ол оған, мен саған енді кездеспейтінімізді айттым ғой, дейді. Мун Йен дейді, бірақ мен оған иә деп жауап бермедім. Солай ма? Гантай менен нақты не қалайсың деп сұрайды. Мун Йен, мен сені қалаймын, мен қалағанымды аламын, дейді. Олар сөйлесіп жатқанда аурухананың бас медбикесі Мисс Парк келіп, Мун Йенға, директор сенімен кездескісі келеді, деді. Мун Йен онымен кездесуге барды. Ол Мун Янға әкеңнің жағдайы ауыр екенін айтты. Бірақ Мүнен оның сөзіне қызығушылық танытпады. Сондықтан директор оған пациенттерге көп нәрсені үйрететін,
бірақ әдебиет пәнінің мұғалімі жоқ, топтық терапия туралы айтып берді. Сондықтан ол Мун Йенға әдебиеттен сабақ беруді ұсынады. Мун Йен алғашында бұған қызығушылық танытпайды, бірақ Мун Йен Гантайға жақын болу үшін әдебиеттен сабақ беруге келіседі. Бұл үшін директор оның орнына Мун Йен әкесін жарты сағаттық серуенге шығару керек деген шарт қояды. Оған Мун Йен үзілді-кесілді бас тартып, сыртқа шығып кетеді. Осы уақытта Ганти киімін ауыстырып жатқанда, кенеттен Мүнен сол жерге келіп, оның денесін көргенде оны мазақтай бастайды. Сондықтан Ганти одан кетуін сұрайды. Ол келіспейді. Сондықтан оны өзі далаға шығара бастайды. Бірақ Джу Ри екеуін де осы күйде көреді. Оны көрген Мун Йен Гантайға жақындай бастайды. Сондықтан Гантай оны шығарып салып, есікті жауып тастайды. Содан кейін Джу Ри Мун Йенді сыртқа шығарып, бірдеңе айту үшін кетіп қалады. Мун Йен, мен сенің не айтқың келетінін білемін. Екеуміз де бір-бірімізді бұрыннан білеміз, солай емес пе? Дейді. Мен бұл туралы ешкімге айтпауым керек. Джу Ри, иә, мен дәл осылай айтқым келді, дейді. Содан кейін ол, сенің Гантаймен қарым-қатынасың қандай? Деп сұрайды. Мун Йен, мен саған бұл туралы айту арқылы қарым-қатынасымызды түсіндіре алмаймын, дейді. Қысқасы, біз бір-біріміз үшін жаратылғанбыз. Бұл Джу Риге мүлдем ұнамайды. Өйткені ол Гантайды көптен бері жақсы көреді. Гантай үйге қайтпақшы болғанда, Мун Йен көлікпен келіп, оны өзімен бірге кешкі асқа шақырды. Бірақ Гантай одан бас тартып, Чжесуға қоңырау шала бастады. Содан кейін Мун Йен қатты дыбыс шығарады және оған мүлдем сөйлеуге мүмкіндік бермейді. Гантай не істесең де, сенің қулықтарың маған әсер етпейді дейді. Мун Йен, бұл жолы мен сені жіберемін дейді. Бірақ келесі жолы бас тартсаң, мен сені ұрлап алып кетемін. Осылай деп, ол орманның ортасындағы ескі сарайына келеді. Айналада тек қараңғылық бар. Бірақ Мун Йен қорықпай ішке кіріп, бөлмесін сәл жинап, төсегіне жатады. Осы кезде Ганти, Санти және Чжесу үшеуі де Джу Ридің анасымен бірге тұрған үйіне қонаққа келді. Мұнда біз олардың барлығының бірге кешкі ас ішіп отырғанын көреміз. Осы уақытта Мун Йен түн ортасында оянып, алдында анасының елесін көреді. Бұл оны қатты қорқытады. Сондықтан ол өзін тыныштандыру үшін Гантай үйреткен көбелекті құшақтау әдісін қолданады. Бұл оған біраз жеңілдік береді. Және ол Гантайдың алдында тұрғанын елестетеді. Ол оны тыныштандырып, осылайша ұйықтап қалады. Келесі күні менеджер Мун Йенға телефон соғып, барлық жағдайды айтып береді. Мун Йен оған жағдайды қалай шешуге болатыны туралы түсінік береді. Баспасөзде Мун Йеннің жағдайы өте ауыр науқас әкесіне қарауға кеткені туралы хабарды таратыңыз. Бұл Мун Йенға жұртшылықтың қолдауына ие болуға көмектеседі. Менеджер бақытты. Мұны естіген ол одан, қашан ораласың, деп сұрайды. Мун Йен дәл қазір қайтып келмейтінін айтады. Осы уақытта Чжесу кафе ашты. Онда ол Сонтайды ерлі-зайыптылардың суреттерін салуға жалдады. Өз кезегінде, ол да Сонтайға ақша төлемекші болды. Бірақ бұл туралы Гантайға айтпауын өтінді. Бұл арада Мун Йен әдебиеттен сабақ беруге келді. Бірақ оның назары әлі де Гантайға аударылды. Ол сабағын тез бітіріп, Гантаймен сөйлесе бастады. Бірақ Гантай оған мән бермеді. Мун Йен, білесің бе, дейді. Бірнеше күн бұрын түсімде қасыма келіп, мені құшақтап алдың. Ол қазір мұны барлығының көзінше көрсетіп жатыр еді. Сондықтан Гантай өзін өте ыңғайсыз сезінді. Сондықтан ол оған бос сөз айтуды доғар, деді де кетпекші болды. Дәл осы сәтте Мун Йен сәл қатты дауыспен, менімен ұйықтағың келе ме, деп сұрады. Мұны естігенде бәрі шошып кетті. Гантай тез келіп, Мун Йенді сол жерден алып кетті де, оған осының бәрін істеуді доғар, деді. Мун Йен, сен барлық науқастармен күлімсіреп сөйлесіп тұрсың, дейді. Онда неге менімен сөйлеспейсің? Сенің өміріңде қызық жоқ. Сен өте қызықсыз өмір сүріп жатырсың. Бірақ мен сенің де басқалар сияқты көңіл көтергің келетінін білемін. Мұны естіген Ганти сәл ашуланып, мен туралы нақты не білесің, дейді. Мун Йен сенің жалған өмір сүріп жатқаныңды айтады. Осылай деп ол кетіп қалады. Сәлден соң мұнда Санти келеді. Ал Ганти оны директормен кездесуге апарады. Өйткені ол ағасының жағдайы жақсара ма, жоқ па, соны білгісі келді. Сондықтан директор Гантиден шығуды өтініп, Санктиді ұзақ уақыт бақылап отырады. Осыған байланысты Санкти режиссермен жақынырақ танысады. Режиссер Санкти тек сурет салуға көңіл бөлетінін және сурет салған кезде қалғанын ұмытып кететінін байқады. Сондықтан ол Санктинің жарақаттан кейінгі күйзелісін тек сурет салу арқылы емдеуді ұйғарды. Ганти келіп, режиссерге Санкти көбелектерден қорқатынын айтады. Сондықтан режиссер Санктиге сырттағы қабырғадағы терезенің сыртындағы пейзажды салуды тапсырады. Санкти бұл үшін қанша ақша аламын деп сұрайды. Режиссер картина неғұрлым жақсы болса, соғұрлым көп ақша алатыныңызды айтады. Сондықтан Санктай картинамен жұмыс істей бастайды. Кешке үйге қайтатын Санктай ақшасын шошқа банкіне салады. Гантай келіп, осыншама ақшаға не істейсің, деп сұрайды. Санктай оған, маған дәл қазір бір бірлік үшін 3 миллион, 28 миллион, 90 мың доллар керек. Өйткені мен екі ағайынды да тұру үшін фургон сатып алғым келеді, дейді. Сондықтан Гантайға көбелектер үшін үйді үнемі ауыстырудың қажеті жоқ. Ал Гантайға көбелектер үшін үйді үнемі ауыстырудың қажеті жоқ, деп үй иесінің ант бергенін тыңдаңыз. Мұны естіген Гантай эмоцияға беріліп, оны құшақтап алды. Келесі күні ол Джу Римен бірге ауруханаға бара жатқанда, науқастың ауруханадан қашып кеткенін білді. Оған Мун Йеннің қашып кетуіне көмектесті. Ол оны көлігімен айдап әкетті. Дәл осы сәтте Ганти Мун Йеннің көлігін алдынан көреді. Сондықтан ол көліктен түсіп,
жолдың ортасында тұрып, Мун Яннан көлікті тоқтатуын өтінеді. Бірақ Мун Ян бар жылдамдықпен оған қарай жүре береді. Бірақ көлікті дәл оның алдында тоқтатады. Гангтай одан шығуын өтінеді. Бірақ Мун Янг, сен менен қорқып қашқан жоқсың, менен қашқан жоқсың дейді. Мен мұны көргенде қатты әсерлендім. Бірақ Гангтай оны осы науқастың қашып кетуіне себепші болғаны үшін, Мун Ян көріп, көлікті қайта іске қосқаны үшін ұрыспақ болған деп кетіп қалды. Ган Тичу Ридің көлігін алып, оның артынан қуа бастайды. Бұл баланың есімі Гидо болатын. Ол саясаткердің ұлы Кван Мырза болатын. Осында келе жатып, әкесінің сайлауалды плакатын көрді. Мун Ян көлігін басқа жаққа бұрып, Гидоны әкесінің сайлауалды науқаны өтіп жатқан жерге апарады. Гидо оқиға орнына жүгіріп келіп, айқайлай бастайды. Және барлығына менің Кван Мансудың ұлы екенімді және мен жынды екенімді айта бастайды. Кван Мырза оны осында көргенде ренжіді. Гидо барлығына менің отбасымда, бауырларымда, әпкелерімде, немере ағаларымда барлығы Сеул университетінде оқығанын айта бастайды. Бірақ мен ол жаққа бара алмадым. Өйткені менің ойым аздап тежелді. Сондықтан бәрі мені ұрсып, мазақ етті. Әкем мені жиі ұрып соғып, жақсы баға алмасам, қараңғы бөлмеге қамап қоятын. Бірақ егер мен осылай туылсам, менің кінәм не болды? Мен де олардың ұлымын ғой. Бірақ маған неге бұлай қарады? Олар маған ешқашан мән бермеді. Мен олардың назарын аудару үшін біртүрлі әрекет ете бастадым. Бірақ қазір бұл мені шынымен есінен шығарды. Бірақ қазір бәрі маған қарап тұр. Сондықтан мен бақыттымын. Дәл осы сәтте Кван Мырзаның күзетшілері оны ұстауға аттанады. Бірақ Джидо соншалықты епті болып шықты. Ол олардың барлығынан жалтарып, қуана қашып кетті. Гангтай оны көргенде эмоцияға алдырды, өйткені ол да бала кезінде осының бәріне тап болды. Оның анасы Сонгтайға әрқашан көбірек көңіл бөлетін. Осының бәрін есіне алғанда, ол қатты қайғырады. Мун Ян оған жақындап, бақытты болу деген осы, дейді. Өмір осылай бақытты болу керек. Енді Гвидо тудырған осы жанжалдан кейін Кван Мырзаға көптеген жағымсыз жарнамалар түсіп жатыр. Ал Кван Мырзаның ұлы Гвидоны осында әкелгені үшін Мун Янға қолын көтереді. Бірақ Ганте оның қолын бұрап, оны құлатады. Мұны көрген Мүнен қатты әсерленді. Джуру да біраз уақыттан кейін осында келеді. Сондықтан ол Гангтайдан ауруханаға келуін өтінеді. Бірақ Мүнен одан да көлігімен келуін өтінеді. Бұл жолы Гангтай Мүненпен бірге келе жатыр. Сондықтан Мүнен қатты қуанады. Гангтай одан: сен директорға уәде бердің, онда неге әкеңді серуендеуге апармадың деп сұрайды. Мун Ян: мен уәде сияқты нәрселерге сенбеймін дейді. Гантай тағы да әкесінің жағдайы туралы айта бастайды. Ал Мун Ян одан: сенің анаң мен әкеңде жоқ, солай ма деп сұрайды. Гантай: сен қайдан білесің деп сұрайды. Мун Ян: мен де сен туралы біраз зерттеулер жүргіздім. Біз оны сатып алмас бұрын кез келген нәрсе туралы білетін боламыз, дейді. Ганте: адамдарды заттармен қалай салыстыруға болады, дейді. Мун Ян адамдардың өнімі екенін айтады. Гидоның мысалын қараңыз. Гидоның бауырлары жақсы өнім болып шықты. Сондықтан олар барлық сүйіспеншілік пен қамқорлықты ата-анасынан алды. Бірақ Гвидо тек жек көрушілікке ие болды. Мұны естіген Ганте ашуланды, өйткені оған да дәл осындай жағдай болды. Оның анасы әрқашан Сонгтайға көбірек көңіл бөлетін. Сондықтан ол Мун Яннан көлікті тоқтатуын өтінді. Сосын жолдың ортасына шығып кете бастады. Мун Ян оны тоқтатуға келді. Не болды? Неге сонша ашуландың? Гангте сенің басқалардан ерекшеленетініңді біраз уақыт ұмытып кеткенімді айтады. Мен сенен біраз уақыт бірдеңе күттім. Мун Ян менен не күттің деп сұрайды. Гантай бұл сұраққа жауап бере алмай кетіп бара жатыр. Дәл осы сәтте Мун Ян оған: мен сені жақсы көремін, Гантай, дейді. Гантай естігенінен шошып тоқтайды. Мун Ян жымиды. Бірақ Гантай оған ештеңе айтпастан алға жылжи бастайды. Міне, Мун Ян айқайлап: мен сені сүйемін, мен сені үнемі сүйемін деп қайталай бастайды. Бірақ Гантай тоқтамайды. Мун Ян қатты ашуланады. Тіпті ашуланса да, ол айқайлап: мен сені сүйемін деп айтатын. Бірақ Ганте тоқтамайды. Бұл арада Мун Ян тудырған мәселеге байланысты оны ауруханадан алып кету туралы әңгіме болып жатыр. Бірақ директор Мун Янға біраз уақыт беру керек дейді. Осы уақытта менеджер Ли Сонжин қаласына жетеді. Ол жерде Джу Риді Джайсу кафесінде кездестіреді. Ол жерде Джу Риге бір көргеннен ғашық болады. Сондықтан ол онымен сөйлесуге тырысады. Бірақ Джу Ри оған мән бермейді. Осы кезде Кван Мырза ауруханаға келіп, Гвидоны көтере алмағаны үшін ашуланады. Гантай онымен сөйлесуге келді. Сондықтан Кван Мырза оны тартып алып, шапалақпен ұрды. Осы кезде Сангтайдың сурет салып жатқанын көрген Мун Ян онымен сөйлесуге келеді. Сангтай оны көргенде қатты қуанады. Мун Ян оған қолтаңба береді. Сонымен бірге онымен көптеген фотосуреттер түсіреді. Гантайдың көңіл күйі нашар болғандықтан үйіне қайту үшін Сангтайды іздей бастады. Содан кейін ол оны Мун Янмен бірге көргеннен кейін алып кетуге келді. Мун Ян: сен маған әлі де ашуланасың ба деп сұрайды. Бірақ Ганте оған жауап бермеді. Дәл осы сәтте Мун Ян оның бетіндегі қызыл белгіні байқап, одан: сені біреу ұрды ма деп сұрайды. Ол ашуланып, оның атын сұрай бастайды. Сондықтан Ганте оны шетке тартып: неге бұл сен үшін соншалықты маңызды, дейді. Сен бұл үшін ыңғайсызсың ба, әлде мен үшін мұңайып тұрсың ба? Маған көңіл күйіңді айта аласың ба? Мун Ян ештеңе айта алмайды. Сондықтан Гантай: сенде эмоция деген ұғым жоқ, дейді. Сондықтан мен туралы бәрін білетіндей әрекет етудің қажеті жоқ. Сен мен туралы ештеңе білмейсің және түсінбейсің. Сондықтан бұдан былай маған белгілерді оқымаңыз. Осылай деп кетіп қалады. Мун Ян мұны естігенде қатты ыңғайсызданып қалды. Дәл осы сәтте Джу Ри әкесін ертіп келді.
Ал Мун Йен онымен сөйлесуге келді. Оны көрген әкесі, неге әлі тірісің, деп сұрады. Осыны айтқаннан кейін ол Мун Янға қолын көтере бастады. Содан кейін оны тұншықтырып, құбыжық деп атай бастады. Бұл Мун Янды одан сайын қайғыға батырады. Сондықтан аурухананың қалған қызметкерлері келіп, оны құтқарып қалды. Сәлден соң Мун Янг орнынан тұрып кетпекші болады. Ол көліктен түсіп, жаяу жүреді. Ганте автобуста отырғанда Мун Йеннің келе жатқанын көрді, бірақ оған ештеңе айтпады. Үйге келгеннен кейін ол Мун Йеннің жаңа кітабын оқи бастады. Ондағы анасы мен қызының эмоционалды оқиғасын оқығаннан кейін ол жауап алмағаны үшін жылай бастады. Ол бала кезінен ана махаббатын аңсады. Сәл кейінірек Чжэ Су үйге келеді. Ол оған Мун Йеннің әкесі оны бүгін ауруханада өлтірмек болғанын айтады. Мұны естіген Ганте, сондықтан Мун Йен мұңайып, жаяу кетіп қалды деп ойлайды. Сондықтан Ганте Чжэ Судың велосипедін алып Мун Йеннің ізіне түседі. Сыртта қатты жаңбыр жауып тұрды, бірақ Ганте ақыры Мун Йеннің орнын тапты. Мун Йен оны көргенде эмоцияға беріліп кетті. Сондықтан Гантай келіп оны құшақтап алды. Бұл Мун Йенға қатты ұнады. Гантай, сен жындысың ба, дейді. Сен бұл формада қайда барғың келеді? Саған бірдеңе болса ше. Мун Йен Гантайдың оған деген қамқорлығын көріп қатты қуанады. Мун Йеннің үйі бұл жерден біршама алыста болғандықтан Гантай оны үйіне әкеліп, киімін киюге рұқсат берді. Содан кейін олар бірге тамақтанды, бірақ Мун Гантаймен флирт жасай бастады. Демек, Гантай одан кетуін сұрайды, бірақ Мун бас тартады. Сен мені осында әкелдің, киіміңді бердің, тамақтандырдың. Сондықтан мен бүгін осында ұйықтаймын. Осылай деп еденге жатады. Гантай оны көтеруге тырысады, бірақ көтере алмайды. Оның үстіне Мун Йен Сантенің атын айтып айқайлай бастайды. Сондықтан Ганте одан үндемеуін сұрайды. Дәл осы сәтте ол Чжэ Судың баспалдақпен көтеріліп бара жатқанын естиді. Ол тез шығып, Чжэ Суға бүгін Сангтайдың қасында болуын айтады және үйде су көп деп сылтау айтады. Мун Йен Ганте оның осында қалуына рұқсат бергенше есікті ішінен жауып тастайды. Сондықтан Гангтай келісуі керек, бірақ Мун Йен оны түні бойы мазалайды. Джу Ри кеше түнде үйде болмады. Таңертең Джу Ри Гангтаймен кездесу үшін жоғарыға көтеріледі. Міне, ол көшеде Гангтайдың киімін киген Мун Йенді көреді. Джу Ри сұрайды: сен мұндай уақытта мұнда қалай болдың? Мун Йен бұл кезде мен Гангтайдың киімін киіп жүргенімді айтады. Мұның нені білдіретінін түсінуге болады. Мен кеше түнде осында қалдым. Осыдан кейін олардың арасында Гангтайға қатысты дау туды. Бір кезде Джу Ри Мун Йенді шапалақпен ұрады. Содан кейін олардың төбелесі басталады. Дәл осы сәтте Гангтай пайда болып, Мун Йеннің атын айқайлап, оған тоқтауды бұйырады. Енді оның дауысын естіген Чжэ Су, Сангтай және Джу Ридің анасы оны таниды. Анамда жоғарыға көтеріледі. Сондықтан Гантай Муньенді далаға шығарады. Муньен Гантайға ашулана бастайды. Сен неге оның жағына шықтың? Сен менің атымды айқайлағаның үшін маған ашуландың, бірақ ол мені бірінші ұрды. Бірақ Гантай оған таксимен ақша беріп кетуін өтінді. Осы кезде Джу жылап отырды. Ол анасына Гантайдың тағы да Мун Йеннің жағына шыққанын айтты. Ол оған киімін беріп, бөлмесінде ұйықтауға рұқсат берді. Ол мұның бәрін айтып қатты қайғырды. Бірақ ол өзін жинап, Гангтайға өзінің сезімін айтты. Бірақ Гангтай одан жанама түрде бас тартады. Өйткені ол оны тек өзінің жақсы досы деп санайды. Бірақ Мун Йен екеуін бірге көреді және бұл оның ашуын одан сайын күшейтеді. Келесі күні менеджер Ли Мун Йенмен кездесуге келіп, оған компанияның жағдайы нашар екенін айтады. Мун Йен енді қайтып келмейді. Сондықтан ол одан: сен тым болмаса жаңа оқиғамен жұмыс істейсің бе, деп сұрайды. Келесі күні Мун Янг ауруханаға келеді. Сонгтедің суретін көргеннен кейін ол оны өзімен бірге сарайына апарып, жаңа кітабына сурет салуды ұсынады. Оның орнына ол оған да көп ақша төлейтін. Бірақ мұның бір шарты бар. Ол осында қалып жұмыс істеу керек. Сангтай мұны естігенде қатты қуанады. Бұл үшін Мун Йенде келісім шартқа отырған. Сангтай оған: маған көп ақша керек емес, тек дөңгелегі бар көлік керек деп аздап өзгертулер енгізіп жатыр. Мун Йен бұған келіседі. Осы уақытта Ганте ағасын іздеп жатқанда медбике оған: мен оның мисс Мун Йенмен бірге жүргенін көрдім, деді. Сондықтан Ганте Мун Йенға телефон соғып, одан: менің ағам қайда, деп сұрады. Мун Йен оған менің үйімде менімен бірге екенін айтты. Егер онымен кездескің келсе, осында кел. Гантай: жарайды, мен келемін, дейді. Мун Йен сұрайды: сен мұндағы мекен-жайды білесің бе? Гантай: иә, мен білемін, дейді. Мен ол жерде бір рет болғанмын, дейді Мун Йен. Бұл мені танитыныңды білдіре ме? Гангтай мен сені бір көргеннен таныдым, дейді. Сондықтан Гангтай Мун Йеннің сарайына бару үшін кетіп қалады. Сол кезде бізге олардың флешбектері көрсетіледі. Бір күні бала кезінде Гангтай Мун Йеннің сарайынан гүлдермен шығып кеткен. Содан кейін Мун Йен оны көргеніне қатты қуанып, кездесуге қарай жүрді. Бұл ол, бірақ анасы оны тоқтатты. Себебі ол Мун Йеннің көшеде біреумен кездесіп жүргенін ұнатпады. Сондықтан Мун Йен шығып, Гантайдан гүлдерді алып, аяқтарымен езіп, осы жерден кетуін өтінді. Себебі анасы оған осылай деді. Қазіргі уақытта Гантай сарайға жетіп жатыр. Бірінші рет жасағандай, Мун Йен балконда тұрып, оны күтіп тұрды. Гангте келгенде, Мун Йен сенің осы уақытқа дейін нағыз актер сияқты әрекет еткеніңді айтады. Неге бұл туралы маған бұрын айтпадың? Гангте сенен қашқым келді, дейді. Өйткені сен бала кезімде менің өмірімді сақтап қалдың. Бірақ мен қорқақ сияқты қашып кеттім. Сол күні менің өмірімді сақтап қалғаның үшін рахмет.
Мен сені ұнатсам да, сенен қашқаныма өкінемін. Бірақ қазір ағамнан басқа ешкімге уақытым жоқ. Мун Янг оны тоқтатып, сен ағаңа қамқор бола аласың, бірақ неге менікі болмасқа, дейді. Оған Гунтай, себебі мен басқалар үшін өмір сүруден шаршадым, деп жауап береді. Мун Ен оны тоқтатуға тырысып, мен сенің өміріңді сақтап қалдым, дейді. Сондықтан сен мені тастап кете алмайсың. Сен тек маған ғана тиесілісің. Осылай деп, ол баспалдақтан құлап кете жаздады. Бірақ Ганти оны ұстап, ұрсып жатыр. Сен өлгің келе ме? Өзіңе қамқор бола алмайсың ба? Мун Янг барма дейді. Біз бірге тұра аламыз. Дәл осы сәтте Санг Тай келеді. Ал Гантай одан үйіне қайтуын өтінеді. Санг Тай оған осы келісімшартты көрсетіп, бұдан былай бұл оның үйі екенін айтады. Мен осында тұрамын. Мисс Мунонг мені жұмысқа алды, дейді Мунонг. Мен саған айттым. Енді сен менен қашып құтыла алмайсың. Гантай Санг Тайдан осы келісімшартты беруін сұрайды. Санг Тай бұл келісім шарт менікі, сондықтан мен оны бермеймін дейді. Мен осында жұмыс істеймін. Сондықтан Гантай бұл біздің үй емес деп айқайлап, келісімшартты ұстап алып, жыртып тастайды. Осыған байланысты Санг Тай ашуланып, бұл менікі деп ұра бастады. Сенің бұған құқығың жоқ. Мен тек өзімдікімін. Сондықтан Мунонг келіп, оны тоқтатып, ішке жібереді. Сондықтан Гантай бұл жерден қайғылы түрде кетіп қалады. Кетіп бара жатып, ол өзінің балалық шағындағы күнін, анасы Санг Тайды жалғыз қалдырғаны үшін ұрысып, ұрған күнін есіне алады. Содан кейін ол ашуланып, мен тек өзімдікімін. Мен үлкен ағамның өлгенін қалаймын, деді. Осыны айтқаннан кейін ол қашып кетті. Бірақ Санг Тай оған қызыл белбеуін беру үшін артынан барады. Оны Ганти көріп, ағасы туралы осындай сөздер айтқаны үшін өзін жайсыз сезінеді. Екі ағайынды да мұзды тоғанның жанында ойнай бастайды. Мун Янг оларды алыстан бақылап отырды. Дәл осы сәтте Санг Тайдың ойыншық динозавры мұзды тоғанға көтеріліп бара жатыр. Мұны білмей, сол жерге барып, қуана секіре бастайды. Соның салдарынан мұз жарылып, ол суға құлап кетеді. Мұны көрген Гантай алдымен сол жерден қашып кетеді. Санг Тай оны көмекке шақыра бастайды. Содан кейін Гантай қайтып келіп, ағасын құтқару үшін суға секіріп, оны көтеріп алады. Бірақ судың суық болғаны сонша, Санг Тай қалтырап, оған көмектеспей кетіп қалады. Содан кейін Мун Ен келіп, Гантиді құтқарды. Ганти үйіне оралып, бұзылған келісімшартты оқи бастайды. Дәл осы жерде Мун Ен Санг Тайға сурет салудың орнына көп ақша беретінін жазды. Санг Тай мұны қысқартып, былай деп жазды: маған ақша емес, кемпингке арналған көлік керек, өйткені ағам үй ауыстырғанды ұнатпайды. Мұны көрген Гантай қатты эмоционалды болды және Санг Тайды қолдауға шешім қабылдады. Өйткені ол бұл жұмысты шынымен жасағысы келді. Келесі күні таңертең менеджер Ли Мун Еннің үйіне қайта келеді. Мун Ен оны Санг Таймен таныстырып, бүгіннен бастап менің кітаптарыма сурет салатынын айтады. Менеджер сен өзіңе қамқор бола алмайсың дейді. Сонда сен Санг Тайды қалай бағасың? Дәл осы сәтте Гантай пайда болады. Мун Ен екеумізді де бағып қағатын адам келді дейді. Сондықтан ол менеджерді осы жерден қуып жібереді. Осы кезде Джури Гантайдың Мун Еннің үйіне көшіп кеткенін білгенде ашуланып, Мун Енға қарғыс айта бастайды. Бұл арада Гантайдың да кейбір шарттары бар. Егер Санг Тай осында қалудан бас тартса, оны алып кетеді. Ал Мун Ен Санг Тайға құрметпен қарайды. Құрмет. Мун Ен оның екі шартымен де келіседі. Сосын ол оларға бөлмелерін көрсетуге барады. Үй өте үлкен болды, бірақ 20 жыл бойы жабық болғандықтан ол көп шаң жинады. Сондықтан екі ағайынды да сарайды бірге жинап жатыр. Гантай да таңертең барлығына тамақ әзірлейді. Содан кейін үшеуі бірге ауруханаға барады. Санг Тайды көбелектерден қорқу сезімінен арылту үшін режиссер оның картинасына қарап, суретіңде бірдеңе жетіспейтін сияқты, дейді. Егер сіз көбелектің суретін салсаңыз, ол одан да жақсы көрінеді. Бірақ Санг Тай одан бас тартады. Осы кезде науқас Мун Енға қызы деп ат қоя бастайды да, оған мен сенің анаңмын, дейді. Сен мені ұмыттың ба? Мұны естіген Мун Янг басында біраз шошып кетеді. Бірақ олардың қателескенін білгенде ашуланып, сен менің анам бола алмайсың, өйткені ол қайтыс болды, дейді. Мұны естіген ханым қызының апаттан қайтыс болғанын есіне алады. Бұл оның бірден есінен танып қалуына себеп болды. Енді осы оқиғаға байланысты Мун Ен түс көреді. Анасы түсінде оған тағы да, мен де сен жақсы көретін кез келген адамды өлтіремін, дейді. Мұны көрген Мун Янг қорқып жылай бастайды. Оның даусын естіген соң Ганти жүгіріп келіп, оны құшақтап, тыныштандыруға тырысады. Бірақ қатты қорыққан Мун Ен оған, кет, әйтпесе ол сені де өлтіреді, дейді. Бірақ Ганти оны құшақтап, мен ондай емеспін, дейді. Мен ешқайда кетпеймін, қорықпа, мен сенімен біргемін. Келесі күні таңертең Мун Ен өзінің өткенін есіне алады. Одан біз Мун Еннің анасы оны әрқашан бақылауда ұстайтынын білеміз. Сондықтан ол Мун Енге ешқашан ештеңе істеуге рұқсат бермеген. Оған ұнады. Ол қысқа шашты ұнататын. Бірақ Мун Еннің анасы оған шашын қиюға рұқсат бермеген. Өйткені оның шашы ұзын, өзіне ұқсайтын. Ол сен менің өнер туындымсың, оны қаласаң да бұза алмайсың, дейді. Осының бәрін есіне алған Мун Ен ашуланып, шашын қиюға кетті. Бірақ оның батылы жетпеді. Дәл осы сәтте менеджер Ли осында келеді және оның жағдайын көріп, Мун Еннің жағдайы әлдеқайда нашарлап бара жатқанын түсінеді. Сондықтан ол оның кейбір заттарын жинап, оны осы жерден алып кете бастайды. Мун Ен кеткісі келмеді. Бірақ менеджер оның бұл жерде қалуына рұқсат бере алмады. Сондықтан ол оны күшпен алып кете бастады. Дәл осы сәтте Гантай сол жерге келіп, менеджерді итеріп жіберіп, егер Мун Ен кеткісі келмесе, сен мұны істей алмайсың, дейді. Оны бұл жерден алып кет. Мен де бұған жол бермеймін. Мұнан мұны естігеніне қатты қуанып, оған бұл жерден кетуін айтады. Сондықтан Гантай менеджерді шығарып салады. Мунанның көңіл күйі нашар болғандықтан
Гангтай оны серуендеуге шығарады. Мұнан Гангтаймен уақыт өткізгеніне өте қуанышты. Осының ортасында Мун Йен кенеттен одан: "Сен бір қызбен ұйықтадың ба?" деп сұрайды. Гангтай мұны естігенде шошып кетті. Екеуі кешке дейін әртүрлі жерлерді кезіп жүр. Дәл осы сәтте Гангтайға Чжу Ри қоңырау шалады. Бірақ Мун Йен оның телефонын тартып алып, телефонға өзі жауап береді. Чжу Ри Гангтайдың қайда екенін және неге бүгін ауруханаға келмегенін сұрайды. Мун Йен оған Гангтайдың бүгін демалыс алғанын айтады. Себебі ол мені серуендеуге шығарды. Чжу Ри мұны естігенді ұнатпайды. Осы кезде Мун Йен Гангтайдан: "Бұл біздің бүгінгі алғашқы кездесуіміз болды ма?" деп сұрайды. "Әлде менімен сырласып жүрсің бе?" Гангтай ондай ештеңе болмағанын айтады. "Осы уақыт бойы мен сенен аулақ болуға тырыстым, бірақ енді олай істегім келмейді. Мен сенімен бірге болғым келеді." Мун Йен мұны естігеніне қуанышты. Бұл арада менеджер отырып ішіп отырды, бірақ ол Мун Янг туралы жаман сөздер айтты. Чжу Ри де Мун Йен мен Гангтайды ойлап, дәл артында ішіп отырды. Менеджер Ли оны көріп, онымен сөйлесуге кетеді. Бірақ Чжу Ри оның Мун Йеннің менеджері екенін білген бойда оны өзіне тартып, шапалақпен ұрады. Келесі күні Ганти директордан Мун Йеннің анасы туралы сұрауға келеді. Өйткені Мун Йеннің анасы оған қорқынышты түс көріп, оны қатты қорқытады. Бұл туралы оған Мун Йен айтты. Режиссер оған: "Менің білуімше, Мун Йеннің анасы да кісі өлтіру мен қорқынышты жанрдағы кітаптар жазған атақты жазушы екенін айтты. Серияның соңғы кітабын жазғаннан кейін ол кенеттен жоғалып кетті. Содан бері оны ешкім көрмеді. Ол 7 жыл бойы іздестірілді, бірақ ешқашан табылмады. Демек, ол қайтыс болды" деп жарияланды. Көпшілік Мун Йеннің әкесі анасын өлтірді деп айтады. Осыдан кейін көптеген қауесеттер тарады, бірақ шындықтың не екенін ешкім білмейді. Ганти кешке үйге келеді. Ал Мун Йен оған ашуланады, өйткені ол онымен бірге тамақ ішуді күтті. Бұл үшін Гангте одан кешірім сұрап, көзін жұмуын өтінеді. Мун Йен оны сүйемін деп ойлады. Бірақ Гангте оған ағасы үшін жасаған арман ұстағышын әкелді, бірақ бұл оған көмектеспеді. Гангте анамыз қайтыс болғаннан кейін ағам үшін ештеңе істей алмайтынымды айтады. Мен бұл арман қуғышты жалғыз жасадым, бірақ оның да пайдасы болмады. Сондықтан ол аздап мұңаяды. Сондықтан Мун Йен айтқандай, мен оны сақтаймын. Содан кейін Гунтай ағасына жақындап: "Ертең мен сені анам екеумізді де алып жүретін мейрамханаға апарамын. Өйткені ол жерде тамақ өте ұнады", дейді. Бірақ Сонтай оған: "Жоқ, ол жақтағы тамақ маған мүлде ұнамады", деді. "Бірақ ол жерде саған ұнады ма? Сондықтан анам екеумізді де үнемі сонда апаратын." Гантай мұны естігенде қатты ренжіді. Өйткені осы уақытқа дейін ол әрқашан анасы оны жақсы көрмейді және ол үшін алаңдамайды деп ойлайтын. Бірақ анам екі ағайынды да бірдей жақсы көретін және екеуіне де қамқор болатын. Бірақ Сангтай басқа балалар сияқты қалыпты болмағандықтан ол Сангтайды көбірек уайымдады. Гантай көп жылдар бойы анасын түсінбегендіктен қатты жылайды. Сондықтан Сангтай оны жұбатады. Келесі күні Мун Йен ауруханаға келгенде, ол әдебиет сабағының жабылғанын біледі. Себебі ол соңғы рет науқастың жағдайын нашарлатып жіберді. Оған қызындай қарау нашарлады. Мун Йен ашуланып режиссерді іздей бастайды. Дәл осы сәтте ол сол науқасты тауып алады. Сондықтан ол Мун Яннан кешірім сұрайды. Бірақ Мун Янг ашуланып оған ұрыса бастайды. "Сенің кесіріңнен мен жұмысымнан айырылдым. Мұның орнын қалай толтырасың?" Дәл осы сәтте мына ханымның орамалы түсіп кетті. Ол оған өте мұқият қарады. Сондықтан Мун Янг мына орамалды көтеріп, "Кешірім сұрағаным үшін мен мына орамалды алғым келеді", дейді. Міне, көп ойланғаннан кейін ханым оған мына орамалды береді. Оны алып Мун Йен кетіп қалады. Сонымен бұл ханым Гантайға: "Мен қазір боспын", дейді. "Мен өзімді кінәлі сезінбеймін. Себебі ол осы уақытқа дейін қызының оның кесірінен қайтыс болғаны үшін өзін кінәлі сезінген. Ал мына орамалды қызы оған өлер алдында ғана сыйлаған." Гантай Мун Йенға келіп: "Сен өте жақсы істедің", дейді. "Сен бұл әйелді білмей кінәдан босаттың." Мун Йен мұны естігенде қатты қуанады. Ал енді анасының қорқынышын сейілту үшін ол үйге келіп, анасынан қорқып, осы уақытқа дейін қырқып үлгермеген шашын қырқып жатыр. Бірақ ақырында батылдығын жинап, анасына қарсы шықты. Ганти үйге келгенде оған қуана шашын көрсетеді, бірақ оны дұрыс қиюға шамасы келмеді. Сондықтан Гангтай шашына дұрыс пішін мен өлшем береді. Мун Йен бұған қатты қуанып, Гангтайдан менің түрімді сұрайды ма? Гангтай менің өте әдемі екенімді айтады. Келесі күні Сангтай Мун Йеннің шашы қысқа екенін көргенде, бұл оған мүлде ұнамады. Өйткені оған ұзын шашты Мун Йен көбірек ұнады. Мун Йен мұны естігенде қатты ашуланды. Содан кейін екеуі кафеге барғанда, Мун Янның жанкүйері одан қолтаңба және онымен селфи жасауды өтінді. Мун Йен келісіп, Гантайдан олардың суретін түсіруін өтінді. Енді ол бұл жігітті Мун Йенға жақын жерде көргенде, Гантай қатты қызғана бастайды. Мұны көрген Мүнен әдейі Гонтайдан тағы бірнеше фотосуретті басуды сұрайды. Жанкүйер кеткеннен кейін Мүнен одан "Сен қызғанып қалдың ба?" деп сұрайды. Бірақ Гунтай "Жоқ, мен неге қызғануым керек?" деп жауап береді. Осының бәрін айтып болған соң, ол ауруханаға бара бастады. Бірақ ол шынымен де өте қызғаншақ болды. Оны Мунонг та білетін. Осы уақытта Мун Йеннің әкесі ауруханада әйелі жиі айтатын әнді естіді. Сондықтан ол әйелінің бір жерде екенін сезді. Ол бұл туралы директорға да хабарлады. Сондықтан директор Мун Йеннің әкесінің бөлмесінде кімнің жиі жүретінін білу үшін бейнебақылау камераларының жазбаларын тексере бастады. Аурухана қызметкерлерінен басқа, көбінесе оның жанында Орен есімді науқасты ғана көруге болады. Сондықтан директор бұл әнді айтқан оның өзі шығар
деп күмәнданады. Сұрағанда, ол үзілді кесілді бас тартты. Содан кейін үйде Санг Тай Мун Йенмен бірге армандаушыны көріп, екеуі бұл менікі деп дауласа бастады. Бұл ұрлау кезінде Dreamcatcher жылап жіберді. Бұл Санг Тайды қатты ашуландырды. Содан кейін олардың қатты төбелесі басталды. Біраз уақыттан кейін Ганти үйіне оралып, олардың төбелесіп жатқанын көріп таңғалады. Бірақ екеуі төбелесті тоқтатқан жоқ. Сондықтан Ганти айқайлап, екеуіне де бір-бірінің шаштарын жіберулерін айтады. Сондықтан екеуі де ашуланып бөлмелеріне тарайды. Содан кейін Ганти Санг Тайға бәрін түсіндіруге келеді. Мун Йенға бұл армандаушы көбірек керек, өйткені ол онымен қорқынышты түс көрмейді. Сондықтан Санг Тай оны оған беруге келіседі. Бірақ мен сені онымен бөліспеймін дейді. Сондықтан Гантай бұл арманшыны қайтадан тіге бастайды. Мун Йен келіп, оған Санг Тай мұны саған беруге келісті, дейді. Сондықтан Мун Йеннің ашуы аздап басылады. Содан кейін Мун Йен оны тағы да мазақтай бастайды. Бұл оның бүгінгі қызғанышын еске түсіреді. Содан кейін ол басын Гантайдың тізесіне қойып, ұйықтап қалады. Ол түнгі ұстағышты дайындап болған соң, Гантай оны дұрыс төсекке жатқызады. Содан кейін келесі күні үшеуі де ауруханаға келеді. Өйткені Мун Йеннің сабақтары науқастың өтініші бойынша қайта басталды. Гантай енді үнемі тек Мун Йен туралы ойлады. Өйткені ол енді Мун Йенға ұнайтынын түсінді. Сабақ біткеннен кейін Мун Йен қабылдау бөлмесіне келгенде, науқастың күйеуі сол жерге келіп, оған ашуланып, Мун Янг оған қаңылтыр құты лақтырған кезде жұдырықтасқалы жатыр. Содан кейін бұл адам ашуланып, Мун Янгты қатты ұрады. Гантай мұны алыстан көреді. Бұл оны қатты ашуландырады, және ол келіп, адамды ұстап алып, оны ұрады. Ашуланған ол оны одан да қатты ұрмақ болды. Бірақ басқа қызметкерлер келіп, оны тоқтатты. Осы оқиғаға байланысты Гантай бірнеше күнге шеттетілді. Бірақ ол бұған риза, өйткені бұл жолы ол эмоциясын жасырмады. Ол жүрегінің қалағанын істеді. Сондықтан ол қатты қуанып, Мунанға келіп, оған мені жұмыстан шеттетіп тастады, дейді. Саяхатқа бір жерге барайық, тек бірге. Сен айттың ғой, мен қалаған кезде мені өзіңмен бірге алып кетесің ғой. Мунан қуана келіседі. Екеуі де қайда баратындарын шешіп жатқанда, Гантай, мен күндіз ғана бара аламын. Өйткені ол кезде менде Санг Тайға қамқорлық жасауым керек, деді. Мұны естіген Мунан ашуланды, бірақ соңында Гантай келісті. Екеуі де бір күндік сапарға шығамыз деп шешті. Алтшы су Санг Тайға қамқор болады. Мунан мұны естігенде қатты қуанды. Содан кейін атмосфера сәл романтикалы болады. Екеуі де сүйіскелі жатыр еді. Бірақ сол кезде орманнан бұғының топырсыған даусы естіледі. Бұл Гантайды ұятқа қалдырып, кетіп қалады. Ал Мун Йен бұл бұғыға қарғыс айта бастайды. Сондықтан келесі күні екеуі де дайындалып, сапарға аттанады. Сондықтан екеуі де әртүрлі жерлерді аралап, өмірден ләззат алады. Олар сол сәттерді еске түсіру үшін бірге суретке түседі. Мун Йен биіктіктен қорықты. Сондықтан Гантай оны мазақ ету үшін ауада ілулі тұрған көпірден өте бастады. Бұл кезде Мун Йен қорқыныштан өте баяу алға ұмтылды. Осылайша екеуі де үлкен ләззат алды. Бұл арада Ли мырзаның тұратын жері болмады. Сондықтан ол Джуридің үйіне тұруға кетті. Онда бәрі бірге отырып тамақ ішіп отырды. Осы уақытта Ли мырза Джуриді ұната бастағандықтан барлығының көзінше Джуримен сырласып жатты. Осы уақытта Ганти Мун Йеннан Джури екеуінің арасында нақты не болғанын сұрайды. Мун Йен оған бала кезінде екеуі бір мектепте бірге оқығанын, бірақ балалардың барлығы Джуриді қорлағанын айтады. Бірақ барлық балалар Мун Йеннан қорқатындықтан ол өзі білмей, бір кездері Джуриге осы бұзақы топтардан құтылуға көмектескен. Содан бері екеуі де дос болды. Оның арқасында Мун Йен ешқашан жалғыздықты сезінбеген, ал басқа балалар да Джуриді ренжіткен жоқ. Бірақ Мун Йен Джуридің басқа балалармен ойнағанын ұнатпады. Сондықтан ол басқа балаларды қорқытты. Сондықтан бұл балалар да Джуриден аулақ бола бастады. Сондықтан Джури онымен достығын үзді. Қазіргі уақытқа оралсақ, Ганти оған онымен қайтадан дос болу керек екенін айтады. Мун Йен оған қазір қажет емес дейді. Өйткені қазір менің ең жақын досым бар, сен де осындасың. Онда екеуің де ұйықтаңдар. Ганти мас болды. Сондықтан ол қатты күлді. Мун Йен сен күлгенде сондай әдемі көрінетініңді айтады. Ганти оған бүгін Мун Йенмен өте жақсы уақыт өткізгенімді айтады. Ауруханадан қашқысы келген екі ғашық қашып кеткісі келген жерінде кездесті. Бірақ Гантай оларға былай деп түсіндірді. Олар алдымен емделуі керек. Содан кейін босатылғаннан кейін екеуі бірге тұра алады. Гантай Мун Йеннан басқа бөлмеге көшіп, ұйықтауын өтінді. Бірақ Мун Йен тек онымен ұйықтағысы келді. Сондықтан екеуі бірге ұйықтайды. Таңертең Мун Йен оянып, Гантенің қасында тұрғанын көрмей, біраз шошып кетеді. Сондықтан ол оны іздеп далаға шығады. Дәл осы сәтте Ганте үйден гүл алып шығып, Мун Йенға, бала кезімде мен саған гүл сыйлай алмадым, дейді. Осылай деп, ол Мун Йенға сүйседі. Содан кейін екеуі де ғашықтарды ауруханаға қайтарады. Мун Йен мен Гантай бір-бірімен ұйықтап жатқандықтан, бұл бала ауруханада Гантай мен Мун Йен жұп деген қауесетті таратып жіберді. Бұл қауесеттер ауруханада одан әрі тарала бастады. Ақыры екеуі жақын арада үйленеді деген қауесет бізге жетті. Санг Тай да кейбір қызметкерлердің бұл туралы айтқанын естіп, Гантайдың Мун Йенмен кездесіп жүргенін түсінді. Сондықтан ол Гантайға ашуланды. Сен маған өтірік айтып, Мун Йенмен кездесіп жүрдің. Содан кейін ол одан кімді көбірек жақсы көретініңді сұрады. Мен бе, әлде Мун Янг па? Гантай, әрине, сен деп жауап берді. Бірақ Санг Тай сенің өтірік айтып тұрғаныңды айтты. Өйткені сен бала кезіңде менің өлгенімді қаладың. Сондықтан сен мені мұздай суға тастадың. Мен суға бата бастағанда қашып кеттің. Гантай оған түсіндіргісі келді. Бірақ Санг Тай қатты айқайлай бастады.
менің ағам Гангтай мені өлтіргісі келді. Мұның бәрін естіген Гангтай қатты жылай бастады. Өйткені ол бірнеше сәтке ағасының өлгенін қалады. Ол бұл фактіні жоққа шығара алмайды. Сондықтан ол қатты қайғырады. Осыған байланысты Сангтайдың денсаулығы нашарлайды. Сондықтан ол біраз уақыт ауруханаға жатқызылды. Онда Мисс Пак оған күтім жасайды. Бұл арада Ганти қатты кінәлі. Мун Йен оның көңілін көтеруге тырысады. Бірақ Ганти одан оны жалғыз қалдыруын сұрайды. Мун Йен оған бұл оқиғаға сенің кінәң жоқ екенін айтады. Ағаңның өзі суға құлап кеткен. Бірақ Ганти, мен бірнеше минут ішінде ағамның өлгенін қалайтынымды жоққа шығара алмаймын, дейді. Сондықтан мен оны сол жерде қалдырып қашып кеттім. Сен мені құтқарып, мені осылай өмір сүруге мәжбүр еткен қателік жасадың. Осылай деп кетіп қалады. Бұл арада Сангтай бірте-бірте қалпына келе бастады. Ол Мисс Паркпен дос болды. Бірақ Сангтай әлі де Гантаймен сөйлеспеді. Сондықтан Гантай қатты қайғырды. Мун Йен онымен сөйлесуге келіп, қашанға дейін өз сезімдеріңді жасырасың, деп сұрады. Сен де ағаңа менімен бірге болғың келетінін түсіндіруің керек. Өз бақытың туралы аздап ойла. Бауырыңмен қашанға дейін араласқың келеді. Оған Гантай, мен мұны істей алмаймын, өйткені менің ағам мен үшін бәрі, деп жауап береді. Сондықтан арамыздағы барлық нәрсені аяқтаған дұрыс шығар. Осыны айтқаннан кейін ол мұңайып кете бастайды. Бұл Мун Йеннің де қатты жылауына себеп болады. Босатылғаннан кейін Сангтай Чу Ридің үйіне қонаққа келеді. Гантай келіп, одан қашып кеткені үшін кешірім сұрайды және оны сол күні суға батырып жібереді. Сангтай ағасының оны қаншалықты жақсы көретінін білді, сондықтан оны кешіреді. Сондықтан екі ағайынды да осында қайта тұра бастайды. Келесі күні Мун Йеннің әкесі Оренге әйелі бұрын айтқан әнді айтқаны үшін шабуыл жасайды. Сондықтан ол Оренді құбыжық деп атайды және оны тұншықтырып өлтірмек болады. Бірақ Ганти және басқа қызметкерлер келіп оны құтқарады. Мисс Парк Ореннен сұрауға барады. Неге мырза сізге шабуыл жасады? Орен оған құбыжық деп мені өлтіруге келгенін айтады. Бірақ шын мәнінде бұл Орен өте жұмбақ адам болған. Ол әрқашан басқа науқастарды арандатып, олармен өте оғаш сөйлесетін. Бүгін де шабуылға ұшырамас бұрын ол Мун Йеннің әкесіне мені тағы да өлтіргің келе ме, деді. Мұны естігенде ол оның әйелі екенін сезді. Сондықтан ол оған шабуыл жасады. Ганти бұл туралы директормен сөйлесуге келді. Директордың айтуынша, егер Мун Йеннің әкесі әйелінің жақын жерде екенін сезсе, оның әйелі тірі болуы мүмкін. Ал егер солай болса, ол міндетті түрде солай етеді. Қызыңыз бен күйеуіңізге жақындаңыз. Бүгін Мун Йеннің туған күні еді. Ол үйде жалғыз қалудан жалықты. Сондықтан ол Гантайға қоңырау шалу үшін хабарлама жіберді. Бүгін мен үшін ерекше күн, бірақ Гантай оған жауап бермейді. Сондықтан ол Джуридің үйіне Сонгтайды көндіру үшін келеді. Ол оған осы арманшыны беріп, қайтып келуін өтінеді. Бірақ Сонгтай бас тартады. Және ешкім өзінің ең жақын досына өтірік айтпайды дейді. Ешкім өтірік айтып жалғыз кетпейді. Сондықтан оны үнемі өтірікші деп атай отырып, ол есікті жауып тастайды. Мун Йен мұңайып үйіне қайтады. Осы уақытта ауруханада Орен күтушінің басынан таспен ұрып қашып кетті. Кетер алдында ол күтушіге бүгін ерекше күн екенін айтты. Бұл ол үшін. Мұны ғана естіген Ганти қобалжып Мунанның үйіне барды. Өйткені ол бүгін Мунанның туған күні екенін білді және Ореннің Мунанның анасы болуы мүмкін екеніне күмәнданды. Осы кезде Орен Мунанның үйіне жетіп, оны туған күнімен құттықтайды. Содан кейін ол үйді аралап, заттарды қарап, оларға қол тигізе бастайды. Мұны көрген Мун Йен, менің заттарыма басқа біреудің қол тигізгені маған ұнамайды, дейді. Орен үшкір затты алады, ал Мун Йен оны қайтарып алу үшін ұстап алады. Бірақ Орен Мун Йеннің қолын кесіп тұрған затты жұлып алып, оның алақанынан қан шыға бастайды. Ганти осы жерге жеткенше Орен кетіп қалды. Мун Йеннің аман есен жүргенін көрген Ганти оны құшақтап алды. Содан кейін ол Орен туралы сұрайды. Оған Мун Йен сен ол үшін келдің деп жауап береді. Мен сенің ағаңның сен үшін өте маңызды екенін білемін. Бірақ бұл қашып кеткен науқас қазір менен маңыздырақ па? Мен үшін алаңдамадың ба? Мені аздап сағынған жоқсың ба? Осылай айтқанда ол ренжіп қалады. Сондықтан Ганти бөлмесіне барып, қолына орамал байлайды. Сосын ол оған, мен сен үшін уайымдадым, дейді. Сондықтан мен мұнда келдім. Мун Йен сенің өтірік айтып тұрғаныңды айтады. Сондықтан Ганти оны сүйеді. Содан кейін ол Мун Йенға туған күнімен құттықтап, оған, мен сені қатты сағындым, дейді. Гантайдың денесі қатты қызып кеткені сонша, Мун Йен оған қамқорлық жасай бастады. Мұны көрген Ганти оған, осы уақытқа дейін мен ауырған кезде маған қарайтын ешкім болған жоқ, деді. Оған Мун Йен, мен қазір осындамын, деп жауап берді. Содан кейін біз Ореннің Мун Йеннің анасының ессіз жанкүйері екенін білеміз. Ол мұның бәрін оның кітаптарынан шабыттанып жасаған. Полиция оны ұстау керек екенін айтты. Келесі күні таңертең Ганти Мун Йенге өзі туралы бәрін айтып береді. Біз бала кезімізде осында тұрдық. Содан кейін анамызды біреу өлтірді. Ал Сангтай мұның болғанын көрді. Содан бері ол көбелектерден қатты қорқады. Сондықтан көбелектер келгенше қалаларды үнемі ауыстырып отырамыз. Маған Сангтай керек, бірақ мен де сенімен бірге болғым келеді. Сен менімен қаласың ба? Мун Йен қуана келіседі. Гантай да мұны естігеніне қуанышты. Содан кейін ол оған, ол үшін сен Сангтайды мені одан тартып алғың келмейтініне, бірақ біздің отбасымыз сияқты бізбен бірге болғың келетініне сендіруің керек, дейді. Мун Йен Сонгтайды сендіру үшін жұмыс істей бастайды. Ол Сонгтайдың салған суреттерін пайдаланып, жаңа әңгіме жазуды ұсынады. Ол онымен сүйіспеншілікпен сөйлеседі. Бірақ осының бәрінен кейін де ол келіспесе де, Мун Йен оған ашуланып, оның жоспары орындалмай қалады. Бұл арада Ли мырза мен Чу Риде бірте-бірте жақындай түседі. Сангтай ауруханада картинаның жұмысын аяқтады. Бірақ режиссер оған, бұл картинаға көбелек салмайынша мен саған бір тиын да бермеймін, деді. Сангтай ашуланып үйіне кетіп қалады. Гантай оған бала сияқты әрекет етуді қойып,
директорға уәде еткен нәрсені орындау керектігін түсіндіруге келеді. Бірақ Санг Тай ешбір жағдайда келіспеді. Сондықтан Ганте оны күшпен тартып ала бастады. Бұл Санг Тайдың оның қолын тістей бастауына себеп болды. Содан кейін Ган Тай да оны ұрып, өзін босатуға тырысты. Бірақ Санг Тай оған «Үлкен ағаңа қолыңды қалай көтеруге батылсың?» деді. Ганте оған «Алдымен мені ұрдың, енді ұрудың ауратынын түсіндің ғой, солай емес пе? Сондықтан дәл қазір балалық қылықтарыңды тоқтатып, үлкен ағаңның міндетін орында». Мұны естіген Санг Тай сенің үлкен ағаңа айқайлап, қолыңды да көтергеніңді айтады. Осылай деп Ганг Тайды жұдырықпен ұрғалы жатыр. Бірақ бұл жолы Ганг Тай тоқтамайды. Екі ағайынды да қатты төбелеседі. Мун Йеннің қарны ашты. Сондықтан ол Ганг Тайды тамақ ішуге шақырады. Ганг Тайдың бетіндегі жараны көрген Мун Йен одан «Мұны кім жасады?» деп сұрайды. Ганг Тай «Бауырым, бірақ бұл жолы мен де оны ұрдым» дейді. Мун Йен «Енді барып, сен мені жақсы көретініңді және менсіз өмір сүре алмайтыныңды айт» дейді. Ганг Тай «Мен мұны істей алмаймын» дейді. «Мен оның қалай әрекет ететінін білмеймін. Мун Йен өз бақытыңды бір рет болса да ойла» дейді. «Сенің арманың жоқ па?» Ганг Тай менің 3 арманым болғанын, оның 2-і орындалғанын айтады. Мун Йен бұл армандардың не екенін сұрайды. Ганг Тайдың айтуынша, бірінші арманым мен бір жерге саяхаттағым келді. Ал сен оны орындадың. Ал екінші арманым ағаммен жекпе-жекке шығу еді. Ол бүгін орындалды. Ал үшінші арманым орта мектепте достармен дос қыз табу болды. Бұл сол үшін тым кеш. Бірақ түнде ол мектеп формасын киіп, көптеген достары болған кезде түс көреді. Сонымен қатар ол өзінің сезімін мойындайтын Мунонгтан басқа ешкім емес қызды ұната бастайды. Мұны түсінде көргенде ол қатты күлді. Бұл Санг Тайге қатты қуанды, өйткені ол ағасының қатты күлгенін көрді. Бұл бірінші рет болды. Сонымен қатар ол «Мен оны қатты жақсы көремін» деп күбірледі. Санг Тай оның күлімдеген жүзіне үнемі қарай бастайды. Сондықтан келесі күні Ганг Тай қоңырау шалмас бұрын Санг Тай оған қоңырау шалып «Тамақ іштің бе, жоқ па?» деп сұрайды. Ганг Тай мұны естігенде біраз таңғалды. Өйткені ол үнемі қоңырау шалып Санг Тайдан сұрайтын. Ганг Тай ештеңе жемеген, сондықтан Санг Тай оны тамақ ішуге шақырады. Сондықтан екеуі де мейрамханада бірге тамақтанады. Ал Санг Тай есеп-шотты төлейді. Сонымен қатар Ганг Тайға қалта ақшасын беріп, оны ақылмен пайдалан, егер ол таусылып қалса, менен сұра, дейді. Өйткені үлкен ағалары оларға береді. Қалта ақшасы. Інілері. Ганг Тай мұны көргенде қатты қуанады. Өйткені ол алғаш рет үлкен аға сияқты әрекет етті. Жаңа ғана Мун Йен да бүйірлік үстелдің артында тұрды. Өйткені ол олардың соңынан еріп, Санг Тайдан «Менің шотымды да төле, маған да қалта ақшасы керек» деп сұрады. Бірақ Санг Тай оған жауап бермей көшеге шығады. Мун Йен да оның артынан шығып «Мен де жетіммін» дейді. «Менің отбасым жоқ, менің де қалтамнан ақша беретін үлкен ағам жоқ». Бірақ Санг Тай қолын босатып, алға қарай жылжи бастайды. Мун Йен «Мен де сен сияқты үлкен ағамның болғанын қалаймын» деп айқайлайды. Мұны естіген Санг Тай тек ағасынан келуін өтінді. Бірақ содан кейін ол Мун Йенға да қоңырау шалды. Сондықтан екеуі де Санг Тайға қарай жүгірді. Ал үшеуі қол ұстасып үйлеріне қайтты. Ганг Тай мен Санг Тай екеуі де Мунеңгтің үйіне қайта оралды. Келесі күні Ганг Тай демалыс күнін өткізіп, олармен бірге бір жерге барғысы келді. Бірақ Мунеңг пен Санг Тай өз жұмыстарымен айналысқаны сонша, екеуі де Ганг Тайдың сөзін елемеді. Сондықтан ол барлық қыздар тек Гун Тайға қарайтын уақытты өткізу үшін досының кафесіне келді. Сондықтан Че Су олардың суретін түсіріп, Мун Йенға жіберді. Мұны көрген Мун Йен ашуланып, көлігімен жылдамдықпен жүгіріп келе жатып, осында жетіп, пышақпен қорқытып, Ганг Тайге тез тамақ беріп, бұл қыздарды алдын ала ескерткеннен кейін қуып жібереді. Содан кейін, біраз уақыттан кейін балалар келіп, мұнда шу шығара бастайды. Ал Мун Йен оларды көріп, «Мен балаларды мүлдем ұнатпаймын» дейді. «Сондықтан менде балаларымыз болмайды» дейді Ганг Тай. «Бірақ мен балаларды қатты жақсы көремін. Және бәрібір ана болу өте қиын». Мун Йен мұндай жағдайда мен балаларды қаламайтынымды айтады. Өйткені ол кезде мен оларды қызғануым керек. Мұны естіген Ганг Тай күле бастайды. Осы уақытта Мун Йен мен Ганг Тай супермаркетке үйге бірдеңе сатып алу үшін келеді. Онда Мун Йен оған «Егер бала болса, бұл сізге ұқсайды. Онда ешқандай проблема жоқ. Ендеше баламызды дүниеге әкелейік». Ганг Тай оны тыныштандырып, көпшілік алдында бұлай сөйлеспеу керектігін айтады. Бірақ Мун Йен мұны талап етеді. «Енді мен баламды қалаймын». Ол қатты айғайлап жатыр. Міне, Ганг Тай оны тез арада үйіне әкеліп, оған бір нәрсені түсіндіріп берді. Ал Мун Йен тіпті сол жерде нәресте үшін алаңдайды. Бірақ Ганг Тай оған бәрін түсіндіргеннен кейін оны әйтеуір төсекке жатқызады. Сосын төменге түсіп, аздап жинай бастайды. Дәл осы сәтте ол үстелдің үстінде көбелегі бар хатты және «Мен жақында сені алып кетуге келемін» деп жазылған қағазды көреді. Мұны көрген Ганг Тай Мун Йенға алаңдай бастайды. Сондықтан келесі күні ол Санг Тайды режиссерге апарады. Онда режиссер одан анасы өлтірілген түн туралы айтып беруін сұрайды. Санг Тай оған «Түнде анаммен бірге жүргенімді айтады. Сосын мен мысықты көріп, оны ұстау үшін оның артынан бардым. Бірақ мен қайтып келе сала анамның мойнына пышақ сұғып алған әйелді көрдім. Мына әйелдің киімінде 2 көбелегі бар брош бар екен. Мына әйел анамды өлтірді». Санг Тай 2 көбелегі бар брошты осылай суреттейді. Ганг Тай Мун Йеннің әкесінің бөлмесіндегі отбасылық фотосуретінде Мун Йеннің анасының көйлегіндегі дәл сол 2 көбелегі бар брошты көргенін есіне алады. Ол Мун Йеннің өлтірген адам өлтірілгенін, оның анасы сол түні ай болғанын түсінеді. Бұл Янгтың анасы және ол мұны түсінгеніне қатты қайғырады. Осы кезде Мун Йен Санг Таймен кездесіп, оған қазір бір отбасы болғандықтан
үшеуміз де отбасылық суретке түсуіміз керек екенін айтады. Санг Тай мұнымен келіседі. Содан кейін ол бұл туралы Ган Тайға айтуға барды. Бірақ Ган Тай одан аулақ болды. Менде түнгі ауысым бар, сондықтан бара алмаймын. Екеуің барасыңдар. Мун Ян, сенің түнгі ауысымың бар. Демек ертең демалыс күнің болады дейді. Сондықтан ертең үшеуміз бірге отбасылық суретке түсуге барамыз. Мұны естіген Ган Тай айқайлап, оған кет деп айтады. Сондықтан Мун Ян кетіп қалады. Ган Тайдың бүгін түнгі ауысымы болған жоқ. Ол директорға барып, Мун Янның анасы менің анамды өлтірген болуы мүмкін екенін айтады. Директор мұны естігенде шошып кетті. Сондықтан Ган Тай оған көбелек брош туралы айтып берді. Бірақ ол, мен бұл туралы Мун Янға айтқым келмейді. Өйткені бұл оны қатты ауыртады деп ойлайды. Ган Тай үйге келіп, Мун Янның қасына отырады да оған қарай береді. Келесі күні Санг Тай мен Мун Ян Ган Тайды бірге суретке түсуге шақыруға келеді. Бірақ Ган Тай бас тартып, екеуінен бірге жүруді өтінеді. Бұл екеуінің де көңіл күйін түсіреді. Демек, екеуі бірге суретке түскенде мүлде бақытты емес болып көрінді. Бірақ біраз уақыттан кейін Ган Тай да костюм киіп келді. Өйткені Мун Ян анасының өліміне кінәлі емес еді. Сондықтан үшеуі бірге көптеген жақсы фотосуреттер түсірді. Содан кейін Ган Тай Мун Яннан кешегі қылықтары үшін кешірім сұрайды және оған әрқашан біздің отбасымызды қорғайтынына уәде береді. Мун Ян Ган Тайның оны өз отбасы деп атағанын естігенде қатты қуанады. Осы уақытта Мун Янның әкесінің денсаулығы қатты нашарлай бастады. Енді оған көп уақыт қалмады. Мун Ян бұл туралы хабарлады, бірақ бұл оған ешқандай әсер еткен жоқ. Түнде Мисс Парк Мун Янның әкесін көруге келді. Ол оған өзінің күнәсі туралы айтты. Мен әйелімді өлтірдім. Осы сәттен бастап 20 жыл бұрынғы оқиғаларды еске түсіру басталады. Мун Янның анасы Ган Тайның анасын өлтіргеннен кейін қайтып келеді. Ол әнді қайтып келгенде шырқады. Мун Янның әкесі оның миында ісік бар екенін білгендіктен ішкен. Дәл осы сәтте ол әйелдің қайтыс болғаны туралы хабарды алады және ол туралы естігенде бұл әйелдің бұрын олардың сарайында жұмыс істегенін түсінеді. Сондықтан бұл кісі өлтіру туралы сұраққа Мун Янның анасы оның рұқсат етілген шекарадан өткенін айтты. Сондықтан мен оны өлтіруге тура келді. Осылай деп, ол жынды сияқты күле бастады. Мұны көрген Мун Янның әкесі Мун Янға алаңдап, Мун Янның анасын бірінші қабаттағы үйден итеріп жіберді. Мун Ян оның мұны істеп жатқанын көрді. Бұл туралы ешкім білмеу үшін ол өлі денені өзенге лақтырып жіберді. Мун Янның әкесі менің қызым да анасы сияқты құбыжық болып кетуі мүмкін деп қорқып кетті. Сондықтан ол бала кезінде бір рет Мун Янға қастандық жасамақ болған, бірақ қолынан келмеді. Сол кезде Ган Тай де келіп бәрін естіді. Мун Янның әкесі мұның бәрі үшін Мун Яннан тағы да кешірім сұрағысы келді. Сондықтан ол ештеңеге өкінбесін. Бірақ ол Мун Яннан ешқашан кешірім сұрамай өледі. Сондықтан Ган Тай, Сонг Тай және Мун Ян оның жерлеу рәсіміне келді. Онда Мун Ян қазір әкесі үшін алаңдайды. Өйткені оның да әкесі туралы жақсы естеліктері болды. Міне, бірнеше күннен кейін Санг Тай ақыры осы суретке көбелек салғалы жатыр. Бірақ үшеуі де барып, бұл суретте екі көбелектің боялғанын көрді. Және бұл көбелек Мун Янгтың анасының брошіндегідей болды. Мұны көрген Санг Тай шошып кетті де, бұл менің анамды өлтірген көбелек деп айта бастады. Өлтірушінің үстінде осындай көбелегі бар брош болған. Бұл әйел менің анамды өлтірді. Мун Ян мұны естігенде шошып кетті. Өйткені оның анасында осындай брош болған. Демек, ол Мун Янның анасы Ган Тайның анасын өлтіргенін түсінеді. Және ол мұны біліп, жылап үйден шығып кетеді. Ган Тай оны жұбату үшін келеді. Бірақ Мун Ян одан мұның бәрі өтірік пе деп сұрайды. Оған Ган Тай ештеңе жауап бере алмайды. Сондықтан Мун Ян қатты қайғырып кетіп қалады. Содан кейін Ган Тай мен режиссер бейнебақылау камераларының жазбаларын тексеріп, бұл көбелектің суретін салған адамның Мисс Пак екенін анықтайды. Одан Ган Тай Мисс Пактың Мун Янның анасы екенін түсінеді. Мун Янның анасы аман қалып, бетін өзгерту операциясын жасады. Содан кейін ол осы ауруханаға жұмысқа келді. Өйткені ол күйеуінің азап шегіп өлгенін көргісі келді. Сондықтан ол қайтыс болған түні Ган Тай кеткеннен кейін ол Ко мырзаның бөлмесіне оралды. Өйткені Ко мырза Мүненнен кешірім сұраудан басқа өкініші жоқ екенін айтты. Мұны естіген Мисс Парк ашуланды. Өйткені Мисс Парк оны осы уақытқа дейін тірі қалдырды. Сондықтан ол өмір бойы өкінетін болады. Бірақ қазір ол оны өлтіргеніне өкінбегендіктен Мисс Парк оны өлтірді. Осы кезде Ган Тай келіп, Мун Янға көп нәрсені түсіндіруге тырысады. Бұл сенің кінәң емес. Бірақ Мун Ян өзін өте кінәлі сезінді. Өйткені Ган Тай мен Санг Тай анасының кесірінен көп нәрсені басынан өткерді. Ган Тай оған Мисс Пактың сенің анаң екенін айтты. Мун Ян бұл туралы естігенде қатты қорқып кетті де, Ган Тайдан Санг Тайды алып кетіп, алысқа кетуін өтінді. Өйткені ол Мун Янның қасында ешкімді қалдырмайтынын айтты. Бірақ Ган Тай оны әйтеуір тыныштандырды. Бірақ ол жалғыз қалғысы келді. Сондықтан ол Ган Тайдан кетуін өтінді. Сондықтан ол қазір тамақ ішпеді. Санг Тай Мун Янның жағдайын білу үшін телефон соғады. Бірақ Ган Тай оған Мун Янның анасы туралы шындықты әлі айтпайды. Бірақ ол оған Мун Янның денсаулығы нашар екенін Ган Тай естігенін айтады. Үйге келіп, Мун Яннан тамақ сұрайды. Ол үндемегенде Санг Тай оны қолымен тамақтандырады. Мун Ян одан үнемі жылап кешірім сұрайды. Санг Тай менің үлкен ағам екенімді айтады. Сондықтан мені тыңда. Сен тамақ жейсің. Мун Ян жылап тамақ жей бастайды. Мұны естіген ол одан үнемі кешірім сұрайтын. Сондықтан Сонг Тай оны кешіреді. Содан кейін ол шығып, Ган Тайға, мен оған тамақ бердім, бірақ оның неге менен үнемі кешірім сұрайтынын білмеймін, дейді. Мұны естіген Ган Тай эмоцияға беріліп,
оны құшақтап, мен әрқашан екеуіңді де қорғаймын, деді. Сонг Тай Мисс Пактың Мун Йеннің анасы екенін және оның анасын өлтіргенін білмеді. Бұл арада Ган Тай Сан Тайды еш жерден таба алмады. Сондықтан оны іздеп жүріп қатты уайымдады. Ол Мун Йенге бұл туралы ештеңе айтпады және Ли мырзадан Мун Йенді серуендеуге шығаруын өтінді. Ган Тай Санг Тайдың телефонына қоңырау шалады. Мисс Парк телефонға жауап беріп, оған: "Егер сенің аған керек болса, онда сарайға кел", дейді. Осы кезде Мун Йен бірдеңе дұрыс емес екенін сезіп, көлікті тоқтатып, үйіне қарай бет алды. Осы кезде Ган Тай зәулім үйге жетіп, ағасының ес-түссіз жатқанын көреді. Мисс Парктың айтуынша, мен оған жаңа ғана транквилизатор инъекциясын жасадым. Біраз уақыттан кейін ол есін жияды. Бірақ сен менің қызымды бүлдірдің. Сондықтан мен сені бұл күйде қалдыра алмаймын. Мун Йен де осында болуы керек еді. Ол кезде қызық болар еді. Бірақ ол қазір мұнда болмағандықтан, мен саған бір мүмкіндік беремін. Ағаңды алып, Мун Йеннің өмірінен алыстап кет. Бірақ Ган Тай мен Мунанды тастап, ешқайда кетпеймін, дейді. Мисс Пактың айтуынша, мен саған анаңның өліміне Мунан себепкер болды десем де, бұл көмектеспейді. Осыдан кейін бізге Ган Тайның анасы осы сарайда қалай жұмыс істегені туралы естелік көрсетіледі. Бірде ол жараланған құсқа қарап тұрған Мунанды көріп, Ган Тайның анасына: "Ол құс қазір ұша алмайды. Сондықтан оны өлтірген дұрыс болар еді", деді. Ган Тайдың анасы мұны естігенде таңғалды. Ол барып, Мунанның анасына: "Мүмкін сенің қызың психиатрға қаралуы керек шығар", деді. Мұны естіген Мунанның анасы ашуланып, үйіне қайтып бара жатқанда, Ган Тайдың анасын өлтірді. Осыны айтып жатқанда, Мисс Пак жынды сияқты күле бастайды. Оны Ган Тай байқап қалады да, ашуланып, оны ұру үшін жүгіріп келеді. Бірақ Мисс Пак оған улы инъекция жасайды. Дәл осы сәтте Мун Йен де осында келіп, пышақты алып, анасын ұруға келеді. Бірақ Ган Тай оны қолымен ұруды тоқтатады. Өйткені ол Мун Йеннің анасымен бірдей болғанын қаламады. Бірақ бірнеше секундтан кейін Ган Тай есінен танып қалды. Мұны көрген Мун Йен қатты жылайды. Енді Мун Йеннің басқа біреу үшін жылап жатқанын көрген анасы ашуланып, оны қорқыта бастады. Дәл осы сәтте Ган Тай кітапты алып, Мисс Парктың басынан ұрып, оның есінен танып қалуына себеп болды. Содан кейін Санти директордан көмек сұрайды. Міне, директор мұнда полициямен және жедел жәрдеммен келеді. Мун Йеннің анасы қамауға алынды, ал директор Ган Тайге антидот берді. Соның арқасында ол бірнеше сағаттан кейін есін жиды. Мун Йен оған жақындап: "Мен анамның сенің отбасыңа не істегенін ұмыта алмаймын", дейді. "Сондықтан мені жалғыз қалдыр. Екеуің де кетесіңдер". Осылай деп, ол өз бөлмесіне кетіп қалады. Келесі күні ол Ли мырзаға телефон соғып: "Мен қазір зейнеткерлікке шықтым. Сондықтан сен де кетуің керек", дейді. Ган Тай тағы да Мун Йенмен сөйлесуге келеді. Бірақ Мун Йен: "Сен менің қасымда болсаң, мен өзімді одан да нашар сезінемін", дейді. "Сондықтан сен кетесің". Сондықтан Ган Тай аздап айқайлайды: "Менсіз өмір сүре алмайтыныңды білемін. Сондықтан мұның бәрін істеуді доғар". Мун Йен мұны естігенде ашуланып: "Маған айқайлауға қалай дәтің бар", деді. Ган Тай біраз қобалжып, бұл бөлмеде мәселе болуы мүмкін екенін айтты. "Мен мұны ақырын айттым". Осылай деп, ол қашып кетті. Мун Йен ештеңе жемеді. Сондықтан Ган Тай және басқалардың бәрі ол үшін қатты уайымдады. Сондықтан олардың барлығы іс-қимыл жоспарын құрды. Чжу Ри Мун Йенға телефон соғып, анамның жағдайы нашар екенін айтады. Ол үйде жалғыз. Менде төтенше жағдай болды. Сондықтан бара алмаймын. Сондықтан барып, оны аздап шығарып салуға бола ма? Өйткені Джури анасының Мүненді тамақтандырмай ақ жібермейтінін білген. Мүнен Джуридің үйіне жетеді де, анасының аман есен жүргенін көріп, Джуриге қатты ашуланады. Бірақ Джуридің анасы оны тамақтандырады. Содан кейін ғана жібереді. Осы уақытта Ган Тай мен Санг Тай анасының құрметіне ағаш отырғызады. Оған да отбасылық суретін іліп қояды. Сондықтан олар анасын сағынған сайын осында келіп, онымен сөйлеседі. Мун Йен үйге келгенде Санг Тайдың баспалдақта ұйықтап жатқанын көріп, оны оятып жіберді. Санг Тай оған ұйықтап жатқан Ган Тайдың суретін көрсетті. Ол Мун Йенді түсінде көргенде жымиды. Санг Тай оған: "Мен ағамды бірінші рет осылай бақытты көрдім. Ол сенің арқаңда сондай бақытты болды", деді. Келесі күні Мун Йен сол ағашқа барып, анасының оларға жасаған әрекеті үшін кешірім сұрады. Дәл осы сәтте Ган Тай да сол жерге келіп, оны тағы да көндіруге тырысты. Бірақ Мун Йен оны елемей кетпекші болды. Сондықтан Ган Тай ақыры: "Мен сені сүйемін", деді. Бірақ Мун Йен бәрібір алға ұмтыла береді. Сондықтан Ган Тай дәл өзі сияқты айқайлай бастайды және өзінің сүйіспеншілігін білдіреді. Мүнен келісті, бірақ ол оған уақыт бөлгені үшін кек алды. Өйткені Ган Тай да оған жауап бермей кетіп қалды. Ган Тай оның соңынан үйге дейін ерді. Үйге оралғаннан кейін де оның "мен сені сүйемін" деген сөзі тоқтамайды. Бұл Мүненді ренжітеді және ол оған: "Егер сен тағы да мен сені сүйемін десең, мен солай істеймін", дейді. Мұны айтқаннан кейін ол үнсіз қалады. Сосын оны қасына қысып: "Не?" деп сұрайды. "Сен мені сүйесің бе?" Осыны айтқаннан кейін ол оны құшағына алып, тағы бір рет сүюге барады. Бірақ содан кейін бұғының тепкені естіледі. Ал бұл жолы Ган Тай бұғыға айқайлай бастайды. Бұл үшін екеуі де күле бастайды. Бірақ олардың романтикасы жалғасуда. Қазір бәрі жақсы болды. Келесі күні Мун Йен Ган Тайға Санг Таймен бірге жазған кітабын шығаратынын айтады. Ал Санг Тай мұны естігенде қатты қуанады. Содан кейін Мун Йен анасымен соңғы рет кездесуге барады. Онда анасы оған: "Сен бұл жеңілгендермен ешқашан бақытты болмайсың және мені ешқашан ұмытпайсың", дейді. Мун Йен оған:
мен сенің естеліктеріңді өшіріп, отбасыммен бақытты естеліктер сыйлаймын, дейді. Осы кезде Санг Тай аурухананың суретіне көбелегін сала бастайды. Ган Тай өзінің досы Чжэ Сумен кездесуге барады. Өйткені ол Ган Тайды әр қадам сайын қолдап отырды. Сондықтан ол оған бәрі үшін алғыс айтады. Өйткені ол осы уақытқа дейін досына бір ретте алғыс айта алмады. Осы уақытта Мунонгтың жаңа кітабы шығады. Санте оның аты жөні мен суретін көргеніне өте қуанышты. Ол оны анасына көрсету үшін жүгіреді және мақтанышпен айтады. Ол: "Анашым, мен қазір суретші болдым." Осыны айта отырып, ол қатты қуанып, толқып кетті. Сондықтан Ганте мен Мунонг те оның бақытты болғанын көргенде қатты уайымдайды. Бірнеше күннен кейін олар ауруханаға Мунонг, Ганг Тай, Санг Тай аурухана қызметкерлері мен пациенттері туралы әңгімелейтін жаңа кітабының тарихын оқып, айтып беру үшін келеді. Санг Тай мен Мунонг арасында оқиғаның қалған бөлігін кім оқитыны туралы дау басталып, оны тоқтату үшін Ганте араласуы керек. Бірақ бұл адамдар төбелесіп қала берді. Бәрі күле бастайды. Бұл арада Ли мырза мен Чжу Ридің махаббат хикаясы да басталды. Ли мырза Чжу Риге жақын болу үшін Сонжин қаласында өзінің жаңа кеңсесін ашқалы жатыр. Ол картинаны аяқтаған соң, режиссер Санг Тайға фургон көлігін сыйға тартты. Оны Санг Тай және басқалардың бәрі көруге қуанышты. Үйге оралғанда Ганте оларға ұзақ сапарға шығуымыз керек екенін айтады. Бірақ Мунонг мен Санг Тай екеуі де одан бас тартады. Міне, Ган Тай ренжіп, Чжэ Су мен Ли мырзамен бірге үшуге кетті. Ол үйге оралып, Мунонг мен Санг Тайдың екеуі де сапарға шығуға дайын екенін көрді. Олар сондай-ақ отбасылық футболкалар киген және бұған дейін Ган Тайға тосын сый жасаудан бас тартқан. Ган Тай мұны естігенде қатты қуанды, бірақ Мунонг оған ішкені үшін қатты ашуланды. Сондықтан келесі күні үшеуі отбасылық сапарға аттанады. Онда үшеуі де қуана-қуана көптеген жерлерді аралап, көп көңіл көтереді. Бір күні кешке Мунонг Гантеден ол үшін көп нәрсені басынан өткергені үшін тағы да кешірім сұрайды. Ганте енді ешқашан кешірім сұрама дейді. Екеуі бақытты сүйісіп жатыр. Келесі күні үшеуі де жаңа жерге кетпекші болды. Бірақ Санте: "Енді мен сенімен ары қарай жүрмеймін", деді. "Екеуің де бұл сапарды бірге жалғастырасыңдар. Өйткені мен кәсіби суретші болуға қайта ораламын. Бір жазушы менің суреттерімді қатты ұнатып, маған суретші ретінде жұмыс істеуді ұсынды. Ганте менсіз өмір сүре аласың ба деп сұрайды. Санг Те мен тек өзімдікі, ал сен тек өзіңдікі екеніңді айтады. Қалай болғанда да, мен сенен үлкенмін, сондықтан мен қазір жалғыз өмір сүре аламын." Ганте мұны естігенде қатты уайымдайды. Өйткені ақыры оның ағасы жауапкершілікті сезініп, өзіне қамқорлық жасай алады. Сондықтан Санг Тай оны құшақтап алады. Сәлден соң Ли мырза оның артынан келеді. Ол Мунонг мен Ганг Таймен қоштасып кетіп қалады. Бірақ Мунонг мен Ганг Тай сапарларын жалғастырады. Ақыры бәрі бақытты өмір сүре бастайды және бұл қараңғы көлеңке мәңгілікке жоғалады. Драма дәл осы жерде бақытты аяқталумен аяқталады.